Так. Tasavvur. Ne. Men kundaga qaytib tasaydim bayqaysan ba? Yo'q. Mana shu turibdi. Nega cho'g'ir? Haydi bura. ID berib bilaman. Qaytib tasavvur. Вот, tasay bir unda. Qo'yib qo'ysin. Ma. Mana necha? 126 41 41 60 mı? Да. Sen öldürme. Qo'ytir nanday. Vaqt o'zmi? Şimdi. Start. Hı? Start. 38. Şimdi 37. 35 değil mi? Yo'q, 37. Ulgurmaydi. 38 değil mi? 37. Qani? Vaqtni. Ayardın mı? Hı? Ayardın mı? Neydi? Kichkina qo'yasiz. Kişiye devriyaz bir. Genç kişiye devriyaz. Yo'q, normal yozing deyman-da. Qisqa qilib. Ha, блядь. Men negizmanda yozdim, qara. Qanday bor? Bina. Kim o adam bozuldu mu? Hamma. Neydi? Konkurs patron mu yoqda? Ne konkurs? Tak. Oldu bu ya. PUBG'ye koyayım. Kira. Hani sen Japex Tom'un koyardım burayı. Aa, Jefferson var mı? 5 yıl zaman ya da platnik. Ha? Ona buzulgan verzi var. Yani yetim o 5 ses törüsüne kalın yalan. Jene keladi. Как будто наркомандай да, наркотик қалғанын өзіңе керек болып келесен де, сол кезде мен саған платный сатамын. А? Так, assalomu alaykum Ridva brat, Simsik, что там? Классар жетер, амансыздар ма? Дауыс қалай барып тұр ма? Дауыс саз ба? Бәрі саз екен, а? И просто так. Не еді? Дауыс астен болып қойған екен, кеше байқасам. Так. Вообще-то стабильный сап береді. И вечно саған айтатын ема, ана енді тазалап көрді. Тазалап көрдің ба? Бірақ сен тазалап көрмей қойшы, тұсында. Графика. Ондай ма да? Түсіне бет настройын, мен қоярмын. Дома настройын. Түсіне қойған вообще көрмеген. Өзіме қолай ғой. Өзіме қолай да, әркім өзіне қолай ойнайды. Настройка өзімдікі ма? Өзімдікін нәм білмейсің ғой, білмейсің. Қош өзімдік ма? Алпа? Алпа. Бұнда сояғылар келмейсің, әр бөлдегі. Постоянно үстінде өзгере бермейді. Мен қарап өтіп саған бесін постоянно дегенде, постоянно много. Мен яқта қарайсың. Жоғарысында көрсетесің, просто видно болады.
Урон так нормально тимейді. 95-ге қойып кеттің? Нет, 60. 60 минус. Нет, Я қойып тұрмын. Я мынаны қараса. Қойып тұрасыз. Ол қойып тұрмын. Маған шықпайды ма бізге? Я шықпайды ма? Шықпайды. Olur. Ешқайсы сайлап тұрған графиканы қосып сайлап қоймады график қалай қосамын сөйтіп көруге болады бірақ сайлап қойып қойдым негізі мына жақта бір зат бар да мынау осы супер болу режимі бар мен қанша азайсам мына күшейеді да болжам мына жақта қара окей деген жазу бар ғой басым мен окей деген жазу керек басым Ты кнопку, сендер қазір проблема. Отырып қалып енді графикасы. Кайф. Ана сүт жоқ. Қазір жоқ. Сен не берсің? Әйсің қазір. Так, жігіттер. Ассалаумағалейкум баршаға. Давай, отырып тастаймыз, а? Так, күн кешіп қалдым, вообще так босамадым. Ассалаумағалейкум, брат. Семсек, молодец. Бірінші болып кепті бүгін. Аярдан. Рыба, брат, қалай денсаулық? Сафар, молодец, вообще так. Рахмет қолдауларыңызға, жігіттер. Так. Так. Кек қал. Сол баяғы проблема, я? Ешқандай кек қылмаймыз. Ешкімді. Давай. Ассалаумағалейкум. Қарпақсыла. Молодец, жігіттер, Қарпақсыла. Султанбек, ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Омад стримге гора. Молодец, рахмет. Қарма брат, Султанбек, молодец. Вообще так бар болың, жігіттер. Әмесі зор. Томи, Абды брат, мен Томи. Маркеловты шығарып жүрсе. Кім о Маркелов? Айдиларымыз бірдей болса, айди болса, шужа игрок келіп қалса, басқа игрок. И сол кезде шығарламан. Байрам Қырықбаев, келдің бе? Мен соламан, молодец. Да, ассалаумағалейкум. Байрам Қырықбаев, зор. Денсаулық жақсы ма? Денсаулық жақсы, жігіттер. Бәрі зор. Рахмет саған, душе, Байрам Қырықбаев. Бека Пабджем, ассалаумағалейкум, алейкум ассалам. Что там, брат? Аман, есен аман. Бәрі зор. Денсаулық. Қалайсыз, жігіттер, өзен самасыздар ма? Енді келіп отқан баршаға, ассалаумағалейкум. Так. Бәрі зор. Давай қараймыз, уже орын аз қалады. Уже актив болма, жігіттер. Как? Қараңыздар. Имяқтайым айди пароль жаза алмайды қалар. Мен сіздерге подарок дейбе. Жан толтырады. Нахуй уже айрылды. Машина шығып кетеді. Я? Аренаның настройкасына машина шығып кетеді. Жан толтырады. Аптечке не жүр? Отырмып қайда бұл? Короче. Просто егер пожениться кірмеген. Қайсы дейік, өзіңе өзің сен өзің бір настройкін біліп ал. Сол настройкін бір минут ішінде 30 секунд ішінде жиналатын автомат жиналады. Настройкін біліп ал. Чего алмасың сен? Көріп бар ма? Сен де бешің ба?
Сосбен ол. Қызбады ғой. Ше болды па? Енді мынау қызған емес қой. Қызған деп ойлап тұрмын. Қызған емес. Бітіреш. Анасың. Ау, не қыппеш? Бет үшін асырып ғана сен көріп келейші. Әзір болмады. Просто ойынымыздан, болт ойынымыздан үйреніп ойлап. Сен қашан көрсің? Телеграм жәрдем етті. Жазамын. Басын арбасын. Отын болды бірақ. Бұна қойып берме, жігер сол. Так, жігіттер уже толып кетіпті ғой. Уақыт толып кетіпті ғой. Давай. Go. Так, жігіттер. 100 болып кетті ғой, ә? Ешкімді. Қане жігіттер. Кырдан басқа жерде тұрыңдар. 7-ші слот, анау, Донат көрінбей ма? Донат көрінеді, Парахат Қошанбергенов. Жігіттер, донат қылған болсаңдар, қазір көрсетемін өзім. Жігіттер, 8-ші командадан адам бар біздердің. Беканович, Арын, жігіттер, Қарекен, Қоңыратқа орын керек. Жігіттер, тегіңіз бірдей болса шығар десеңдер шығарып беремін. Ешкімді шығармаймын басқа. Так. Болды. Басылай берсек те болады, жігіттер. Уақыт кешіп қалдық, ә? Кеттік бе? Екі бала кіріп тұр. Екі бала кіре алмай қалды. Енді озатын қарап бере алмаймын сол жерден. Давай кеттік, жігіттер. Әммеге үміт. Давай. Сол үшін шаққан кіру керек, жігіттер. Зорға үлгеріп қалдым ғой. Да, жігіттер, сөйтіп молодец, актив болсаңдар. Зор. Үлба, тәрезіге салма. Көтіңді қышын, зайбал. Философия гаплеріңді айтып білетсең. Неп шығаратың білет? Бүйтпе. Өзі асығып, соншадан қарап отырсам, үлгере алмайтсам, білет, сен не жазып қойған затың қарап. Так. Жігіттер, үлгердім ба? Өзім яқты бәрін ответ жазып болдым. И от души сөйлесеміз қазір комментарияда, жігіттер. По кайфу сөйлесеміз. Басадым ғой, Кайсазыка, бәрі зор, как? И тағы ұзат қалып кетті қазір, жігіттер. Үлгере алмай қалдым. Да, жігіттер. Донат келген, Құдай бергеннен, жігіттер. Молодец, үміт депті. Рахмет, жігіттер. Әммеге үміт. И міне, донат істеген екен. Да, бұл бәрі қарылпақ киберспорт игрокалары үшін, киберспорт үшін как? Ешқы жаққа, лесіне жаққа солмайды, жігіттер. Турнир үшін как?
сондай заттар үшін сарқылған жігіттер бұлбұлдарымыз. Рахмет, Құдай берген донат үшін көп рахмет. Давай қолдап отырамыз жігіттер сіздерді, да? Бір лайкпен қолдап отырсаңыздар да үлкен рахмет жігіттер. Так. Давай бастамаса оқиын ба? Неден бастап ол как жаңа оқып қойым. Қолма донат қылынама, даумей донат қылынады, әмезаттан донат қылынады. Қабылдап қой, брат, МВП Маркеловты. Болды, қабылаймыз. Аура деген біздерден кіреді, шығарып жіберме. Болды. Кірді, көрдім, байқадым ол затты. Брат, мен ауылда болған соң стримді дұрыстап кіре алмай жатырмын. Болды, Байрам Құрпаев, зиян жоқ. Лайк басып, коммент жазып, как қолап отырсаң болды. Бұл жетеді біздерге. Донат көрінбей ме? Донат көрінді. Рахмет, қошан берген. Негізі Құдай берген қуатың, е? Как зор, рахмет донат үшін. Қалай, брат, Жасик, что там, зор бәрі жігіттер. Жасик кепті. Зорға үлгеріп қалдым ғой, молодец. Так, бұл да контент-мейкер жігіттер, қолдап кетеміз, ә? 8 командадан Бекан команда жіберді, 8 командадан. Теклер спорды емес екен, соны үшін шығармадым. Сәлем алейкум, 4 Pro Kill, Аврам, салам. Қалайсыздар жігіттер? Узбек села, Диор, Дюраев. Узбек села, да, Узбек села. Просто Қарабақ селадан кейін. Қарекең қоңыратқа. Как орын керек. Так, жігіттер, бірақ басылып кетті, басылып кетті. Екі бала кіріп тұр, екі бала қалмай қалды оның как. Сол үшін шаққан болу керек. Узбек села, Қарабақ селадан кейін, Диор. Узбекистан. Көтім қыз жазик. Онда өтті. Газ аззико. Өтеп, как. Молодец. Таным. Салам алейкум, халқым. Да, жігіттер, ассалам алейкум. Баршыға. Гаурекен, қомырат. Жақсы ойнап отыр. Әммеге үмет бүгін праққа кірамадым да. Молодец, Темур. Ред план игроксың, Темур? Да, молодец. Шах мактабы. Сәлем. Да, сәлем, жігіттер. Аэропорттың қасына тұратын бала келді. Есімде қалып па? Так. Жігіттер, давай лайк басамыз. Я сізге бәрін көрсетіп беремін. Дауыста қалай жігіттер? Проблема жоқ па? Дауыста. Ойынның дауысы мен менің дауысым қалай? Қайсысы үстем болып тұрамыз? Бірдей ма? Саз ба? Жігіттер, ассаламу алейкум, Қарақалпақстан. Так. Отан Талбайот, Тоспал Карымбаев. Не болмайды, блядь. Басың ба, ішің ба, бір сымың тимей атпа, Тоспал, не болып қалды? Қатарға билет берейін сен, Қатарда футбол финалда осып қалды, Брат, неде стрим қыласыз компьютерда? Саған, әйтеу бір жақларға барып айланып ке, саған путевка көрем. Тоспал Карымбаев. Сен қарбақларын ауыз біршін көре алмайтынсың. Давай, сыз бердің. Так. Болды, Томи, өзіңде бас, Томи. Онда да біздегі жараспайды. Қарылпақ сыйлауға, Томи. Бля. Сен аккаунтты носки де алмастырасың ғой, Томи. Так, болды. Файтларды көрсетемін сенде. Бәрін оқып болды. Актив зор. Қарапайым қарекең игрока. Едіге жүріпті бұл жерде. Так, көрсет күтуге болады бұл игроктан да. Так, графика жүда жоғары бізде. И сол үшін күтіп отыр. Так, кірсе алмай тұрып белі. Стрим. Так, едіге, нок. Энкас жазик, нұғыз e-спорт игрока. Қарапайым қарекең игрока нок отыр бұл жерде. Жасиктен. Ассаламу алейкум, брат. Уалейкум ассалам, Қарылпақ села. Что там? Уалейкум ассалам. Что енді келіп отырған бірсіге? Ассаламу алейкум. Давай, дивизионный как реакция көрсетіп сәшілдер. Лайклар толтырып. Харекет көрмеппен сіздерден.
Так, Patriot Gaming Rock'a кіріп баруда. Фантом. Так, қазір. Бар бол, жігіттер. Рахмет. Фантуа, Patriot Gaming Rock'a. И жігіттер, Patriot Gaming'де актив төмен, тек фантом жүгіріп. И мен ондай затты, как минимум 4 игрок болмаса кланда жігіттер. И аватарка, как біреу андай енді Patriot Gaming игроклары ойнап атыпты деп айта алмаймын. Бір фантом бір өзі жүгіріп жүрсе, минимум 4 игрок парақтарымыз актив болу керек. Көзге көріну керек. Мүмкін шашылып ойнасын, бас жақта ойнасын, қызық емес. Только фантомнан басқа ешқандай игрок көрмедім. И сол үшін жігіттер. Аватаркасын кейінгі біреу өселеді ертең. И сода болмайды. Patriot Gaming вообще так, жігіттер. Актив план неге тұрып бір өзі ойнап жүрді фантомда. Как фантомға керек шығар так өзінің абыройы. Давай, қаяқтарды файт көреміз. Вип артефикс, что за брюзы, что ли? Клауд, Худяр, Медведь Пер, минус. Және Кэрсела. Жақсы ойын көрсетіп отырыпты бұл жақларда. Как өзіне байланысты екен командасының абыройы қазір бұл жерде. Емай! Қарапайым қарекең, Мико, Гонзо, Азиз. Қарапайым қарекең бүгін. Что-то рекап көрінбей жатыр ғой. Сила, нет. Мне ондай емес. Тупой. Мынандай деп айтшы. Настройканы. Не қыл? Я шығамын айтқандай ойыннан. Көзім кірген ойын. Сосын ойлап қойдың? Просто бір сәйін тіпек ұстығым. Не ғой? Продвинете горизонтальный не бар. Екі. Не бар? Тезелін көтін ара. Стайлен ма? Бір артында айлап қалған. Сол затты көбірім жүрмей. Оғышын бұл сөз жүрмейді. Бірге бақыпсың ғой, қол тастап қой, неше минут? Ана ғазет өлтіре бердім. Өздер басқа. Біздер ғой, өзбек біреу қосылып кетті, ол сізді танымайды да. Біздерге біреу өзбек қосылып кетті, ол сізді танымайды да. Абрам, не зиян жоқ қозаттың, как қосылып ойнай беріңдер. Давай командаңды әкел, давай айырыпсың деп айтың жігіттер. И басқа жақлардан көрсетуге әрекет етемін. Так, қарапайым қарекең, kill 0. Так, fight басқа жақларда болған екен. Гонзо, Мико, Азиз. Бәрі зор. Фул команда. Бүгін қарапайым қарекең. Бірінші мәрте. Команда жиналған. Эксклюзив театр, Кэрсела. Және қаяқтарда файт. 14 команда бар. Неге тұр бізде де көрінбей тұр? Мияқта. Және қарапайым қарекең игроклары менен. GTM біргелікте. Ана сен туралы сөйлеп жүрген кім сөгіп дейді? Ну, Томи. Білмеймін ғой. Сондай өзі сөйлеп бір ішпісіп кетті ғой деп отыратылар ғой. Ішпісіп кетті ғой деп жазып отыратылар ғой. Донат қылып едім, шықпайды ғой эфирге. Да, жігіттер, мен байқамай қалмын. Андай да. Қашқарады. Жігіттер. Да, шығады. Неге шықпайды ғой? Міне. Көреміз кімдерден қандай ниеттер жақсы ниеттер келген екен.
Тимур. Білмедім. Бізден тек донат. Құдай бергеннен келген екен. Тимур, қайсы неден донат еттіңіз? Тек Тимурдан келген донат бізге қазірше. Жігіттер. Қарапайым қарекен. Біз бұл жерде жетем, еламбыр істем. Так, жігіттер. Үміт стримге как мынандай донат келді. И басқа донат келген жоқ. Рахмет. Үміт депті жігіттер. И бәрі сіздер үшін жігіттер. Бұл ешқашан еш жаққа кетпейді. И бұл турнирлер үшін сарқыланады жігіттер. Хумодан болмаймадым. Хумодан. Білмеймін жігіттер. Апельсинге Өзбекстан картасының бәрінен болады меніңше. Өзбекстан картасынан как анерде донат жазылып тұрыпты. Әмесі бар. И сол жерде кіріп қылсаңыздар болады. Так. Хумодан болмаймадым, да, хумодан болады жігіттер, әмме заттан болады. Шетелде болсаңыз не бар, донатен алерт деген жазып қойыпты, әммесі шетелдегілер үшін деп. Мүмкін Россиядағылар үшін деп жазылып тұрған жер. Сол жерден көрсеңіздер болады. Тема фантас не істеп жатыр бұл жерде. Ассалаумағалейкум, брат, қалайсыз, армай? Жақсы бәрі. Қалайсыздар? Левинхо. Бәрі зор. YouTube целый тема фантас. Так, тентакпен тек өзі бар екен, тема фантастан бұл қазір осы командада основной составларынан и халқалары шеттен келген. 7 килл болады. 13 игрок 42. Яқ 13 команда 42 игрок. Жігіттер. Так, командалық ойын кетіп отырды. Бірінші ойынымыздан бастап сәл кешіксек те әмес жайғасып үлгерген. 100 игрок бар қазір бізде. Что там? Кайфият қалай? Кейфият әмесі орында. Бәрі зор жігіттер. Так. Дакон, салам алейкум. Алейкум ассалам, Дакон. Что там? Қалайсың, амансың ба? Так, Дакон, сен маған МВП-ға алып сөз салынады. ID-ні тастап қойшы маған. Телеграмнан тастай бер. Метті бер талмай қалам. Кросс. Ойынға қайтайық жігіттер, ә? Не істеп жатыр берді? Кім атып жатыр? YouTube связа. Так. Бұл жерде жақын жерде как? Сквадқа қарсы 95. Как Төрткүлдің балалар екен. Төрткүлдің кланы екен жігіттер. Актив. Бірақ моды беріп қойса, бүгінген ташмата қарап отырайын. Яға онда емес, олар кайф қой. Просто жаңа өзіміздің адам болғаннан кейін қарап тұрсаң, өзіне өзбек жасап алған біреу ғой. Өздерді эфирде ешкімге қылмайды. Да. Сол ғой. Томми саған беріп қойым ғой, Томми. Сен басқа Томмисен ба, қайдан білейін. Уалейкум ассалам, Дакон. Сәлемдесіп бердім. Жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум мен деп отырмын. Так. YouTube связа. Тема фантас 11 килл. Бір сквад жауып жібердім ба? Ебай. Тек сөйлемей бітіп қазір. Мынау қайсы клан еуроғлары. 13, Бэби Сандер, Мяси, Худ, как Худник, Шутник, бә Шутник екен. Үштегі сепорға жабысып қойған ғой. Кензо, Шутник, Мяси, Бэби Сандер. 13 клан игроклар жігіттер. И актив жоқ еді, актив төмен еді, вообще 13 деген клан көрмей жүрбедік превьюлардан и басқа жақтардан да алып тастадық. Мәжбүр болдық. Себебі біздерге актив клан көзге көріну керек, ә? Тура айттым ба жігіттер? Тура емес пе? И оған да қапы болдың керек жоқ. Актив болсаңлар орныңызға қайтасыздар. Кірмей қалмайсыздар. Кірмейсіздер ал деген ондай зат жоқ. Әмме кіруге болады. Бірақ тек біздерге актив командалар, актив кланлар керек. Көзге көрінетін. Айдосты көрсет. Вип. Карим Бензима. Ассалаумағалейкум бард. Уалейкум ассалам. Карим Бензима. Что там жігіттер? Давай лайк үйтіп тастаймыз. Вип ойнап атпа. Да, Вип ойнап атыр да. Айдосты көрсет. Вип. Давай көрсетеміз қазір. Айдос деген актив фикс, ә? Мен нормальный болғанда қалай мен сол күнім ба? Басат дедім ба? Яу, не, Томми өзің алып тастап отырсың? Бұндай деген жоқпын ғой? Ондай зат жоқ.
ой білемін ғой Томи сен егер Томидің кәсібі өзі болсаң бірақ удачи шаршама болады Ильхам молодец ойын көріп жатыр да көреміз жігіттер құралбай и жігіттер сөйтіп қарап отырып кейінгі ойынға даярлансаңыздар да болады көреміз артефикстің фанатлары бар екен артефикс тірі ма ойынымызда иә ол да стрим көріп жатыр екен как минус қарапайым бар екен КР тем бар екен Конрад Кланс бәрі минус 7 Патрот Гейминг қарапайым бар екен тем бар екен Deadly Squadis игрокlar бәрі минус Deadly Squadis та минус даже DSD Evil Nautilon Back клан игрокlar HP 95 13 читер Али так бәрі минус екен жігіттер так Артефикс Айдос деген игрокым жоқ да ол да топ игрок болды 13 кланына фул раш қайсы кланнан бұл эксклюзив 13-ке қарсы жігітлер минус че за кімнен көреміз және эксклюзив минус вообще так жігітлер Hugo Insane бәрі минус 13 тарифінен не болып кетті жолып кеткен Бензима ізін айтпа лоббиға қалай қосыламыз кіре берсеңіздер болады сол ойын таусылады и ID пароль тасталынады YouTube каналға бірінші тасталынады и сол жерден байқап отырсаңыздар и телеграм группа не қылсаңыздар үлгере алмай қалсаңыздар телеграм группада күтіп отырсаңыздар сондай ықтимал бұқара үлгере алмай қалуыңыздың соның үшін тез YouTube каналға қарап отырамыз жариямаса телеграм группамызға ID пароль бірінші YouTube тасталынып бәрібір енді барды донат анық да болды и әзір көреміз Тимур PUBG-нан донат келіп отырып екен жігіттер так Red Тимур әммеге үмет бүгін кіре алмадым пракқа так жігіттер қолап отырыпты біздерді қолап отқанларын бар қарпа группаларын қолап отсаң рахмет саған Red Тимур Red кланынан жігіттер донат келіп отырыпты молодец и бұлардың бәрі турнир үшін жұмсалады жігіттер өзіміздің юкларымыз үшін бәрі бізде қарапаша телеграм каналымыз бар да біздің бот ол так Red Тимурға рахмет айтамыз донатлар келіп отырыпты жігіттер так молодец бірінші молодец сыйла так көреміз қайерге дейін бара алады екен и ойынымызда как ұту аңсайды вообще так ұстап қалу қиын жігіттер так алды артын ойламай кіріп кетті ғой леген ма қандай вообще так атын қате жазып қойсын YouTube Сезар тарапынан 13 беби Сендер мен Сезармын так болды Тимур кір жігіттер Тимурға сен шақырып Тимур қарапайым қарекеңнен топ көруімізге болады екен құдай қаласа 7 команда 22 игрок вообще так әммесі командалық ойын көрсетіп отырыпты жігіттер Там Фантас Стар қарапайым қарекең GTM қарапайым қарекең және біреу бар как Курама как қандай команда десек болады Нукус eSport десек болады екен себебі басқалар басқа жақтан келген командар давай GTM қарапайым қарекең не бұл жақта қарапайым қарекең фул бірақ 13 кланмен Team of Hunters көрдік жаңа 13 клан игроклары эксклюзивті жауып жібергенін бірақ күтіп алды жақсы тұрып бере алды так Baby Сендер чё за шутник как кім
Так, жігіттер, давай лайк қосамыз. 13. Крас. 13 минус. Тема фантаз тарапынан жігіттер. Так. Бірақ бұл жақта және қарапайым қарекең өтіп бара тұрыпты. Фу. Қашан болады қазір. Азизжан Юлдашев, никім, короче, ритба қарапайым қарекең. Қэр. Тикток аштыңға, брат. Тикток енді жігіттер, енді ашамын. Просто так по кайфу ашып қойпан, бірақ дегенмен. Ол арқайын бола берін жігіттер. Username, как мынандай или ашпаған екен тупой демей қойыңдар. Уже username бәрін зәнетлеп қойпан. Официальный, как өзім айтылады. Ассалаумалейкум, брат. Үмет істемға. Ена волк, Evil Not Yelling группаларына. Рахмет жігіттер. Сәрге үметтеп отырыпты, давай. Қол басамыз жігіттер. Как? 5 команда, 16 игрок. Сен не істеп өтсің? Хей өтсің ол? Не? Қара. Hiç ver. Tamam mı? Aslında. Так, жігіттер, бәрі тауда. Бәрі как зонаны березілерге берген екен, жігіттер. Көрді ортаны. Издан қайт.
Как? Ливенхо сенде обновление болып отырыпты. Обновление қылып жібер, Ливенхо. 22 емес, 32. Қуатсың сен. Кіромайсың. GTA, Қыр, Братва, как бұлар. 3 команда 16. Командадан шығады екен. Вот 20 лайк не деп жазып жүрген. Құралбай, қарапайым парking рука. Давай. Старт командасына қарсы. Что там, брат? Откуда ты? Откуда? Каракалпакистан. Каракалпакистан. Так, жетем. Квами бұл жақта. Тарқап кеткен. 96-лық. Жорағымыздан ватанымды қосылып кетсең, е? Жетем. Квами. Давай жетсе қолап отырайық. Минус. Жетем Квами. Чо за 17 килл и Квамиде 12 килл. Айдынбай, Приметов, Қарым-Пақстан села. Го, жігіттер, давай. Қолап отырамыз. Стар. И екі команда жетем Квами. Көрдік склад жау жіберген. И бірақ. Және алдында склад тұрыпты. Топ бір алу, МБП алу өзінен. Так, ну қыла алмасаң, командаларына азайта алмасаң саған қиын Квами, давай сені қолап отырам, сен негізі сол үшін біреусің. Давай Ноак, және Жанас. Минус. Қиын еді оғыда. Стар 5 килл. 12, как 15 стар команд, как же, стар 5 килл. Жетем Квами вообще так ойын айырпсады ол жеттер. 17 килл. Құрама как бұлар 5 килл. Так, YouTube Цеза как бұлар 15. Тямов Фантерстен жіктер 9, 11, 17 килл. Қарапайым Қарекең 2 килл, топ 5, топ 6 как 1 килл. Тям Қарекең 13 кланы келді, бірақ Шутниктен 7 килл, 9 килл көрдік. Эксклюзив 0. Бірінші атакасы мені 13 килл бар и минус вообще так. VIP 8 килл. И вилнот он как VIP full MS. Эксклюзив-то full MS еді. Делфмак, который гейминг и вилнот он MR. Бұлар 3 килл. Ютуберлер бар как 3 килл. 0. Бар 4. Evil Notilan 3, GTM как HR, Patriot Gaming, DS, KR, Patriot Gaming, как бұлар 3 килл. Deadly Squares 1 килл. Так, жеттер көріп тұрсақ, көзге көрген командалардың бәрі топта жүрген жоқ. И топта жүргендерім көзге көрген командалар, бірақ жеттер қиын оғада практик. Үлгеріп қалуам, қиын, Конграт Кланс. Старда, топ-1, пискал. Ливенхо, Симофайда, как? Жетем Квами, 12 килл. 13 счетник, лучший капанон. И жақсы игрок екен, да? Руслан, последний групп ақырған дұрыс зор. Последний уничтожение. Көрдік стар командасына топ-1. Таза келді. Таза қосылды. Бір топ. 2 склад жоғдым. Да, Квами көрдім. Біреуін көрдім, екіншісін как көрмедім. Байқамай қалдым. Так, Гитлер. Так, екінші карта, я.
Так, ашылады. Ой, аз қойып тұра ғой. Как уақыт ұмытылады, очень тез бастаймыз. Кірсеңіз болады, 149 84 35. Да, 149 да. 149. 280. Даже жігіттер давай қарылып сыйла. Кеше біледі, алпысылар жинап түсіп, ойын басылмастан бұрын. Білмеймін ба? Неғып білмей қалдыңыз. 22 22 деші біраз ба? Сен шаршап отырсың ба? Сәді чего? 10 минуттен басады екен да, 22. Ақша түспеді ме? %100 өтті, %100 болды. Кейбір спорт кіріп албақсың. Неге бұны экстра экшен кейінде бәді? Көп бағады. Қарып болсан шоу. Аяқта рекомендация ашу үшін. Бұлдасын бұға бейдіріпті. Фотостан тұнш бар, айде бір өте түбі. Копиялы өте. Вот кит. Қайтайын бөйге. Сол жақсы отырасың. Неге? Сен тасып кеткен ғой, білсем. Қайсы командалар келді? Ninja, Major дейді.
қасына келеді сондықтан еттім да үйге үшеуміз ғой давай дейтін адам керек ғой Қара, өлең тупой гарский болдырып тұрды. Кеше бомба қалды ма? Елу адамды бір адам көрген. Ол батыр. Келмесе кеткен. Қой. Сол баяғы сол. Яқтан келмесін. Сен айттың ғой саған өлең деген дайын емессің сен. iPhone 9 Pro Max'ın ne görmedi? Ne? 9 Pro Max reklama koydu. Bizim Telefon. tasarım kodu var. Reklam tasarım yapmış. Reklama nasıl suret tasarım koydu? İşte suretim tasarım var. Bilmem, tasarım. Tasarım koyuş. Extra version. Hiç kesin açıklar olmamışsın. Şartlar kalın kursu kurdu. Қиын ол заты осы жерде қарап тұрсаң осы жерде обязательно бір күн сарп етеді. Не қылсаң кіресің жетіне жаққа. Десең саған қандай сообщение келді қызық емес. Жаздың ғой? Еще там визитін тасып керек, болмаса келмейді. Нет? Сол қадетегілер показать стримде көрсет. Түсінбай? Сол қадетегілерінің бар. Мен ондайлар болмайды да, керек. Мынадай көп адамдар жапады кіріп кетеді. Bayrakta özgürlük.
Тухайн нөө. Контрол. Не тутуал. Үгүй ангираад үргэлж. Хийж замаа хийж азуу юм юм уу? Ийм арсан дида. Иши сервис. Екінші картина Мираман ғой. Үшіншісі. Жігіттер, как мен барман, брат, модель берсең ғой, жасик, молодец. Сен вообще такая ердің. Саған сәлемін жасик, модерсең. Именно сенгеннен беріптан. И болмаса модерлерім жетер әлі. Тадабек, Бақтияров, осыйлар. Так, басамыз. Тадабек, молодец. Не өзбек бауырларымыздан қалап отырып жетір. Әксеттің сотыға ол Давид Кек, Динамо Кек, Кротпан оқып отқан жоқ. Крот чат оқып отқан жоқ. Да, ома оқып отқан жоқ мен чат. Жаңа оқыдым. Қазір келдім как. Сезар Кек, Давид Кек, Димас как. Ешкім Кек еткен жоқ қой жеттер. Өзінен сөйлесіп, ешкім айтып қырылмай ойын таусамыз, ә? Так, 25 команда фултері бізде. Бірақ кулаклануда атыр, кулаклануда. Так, қайықлардан көреміз. И Пекадо фул, ә? И по моменту 95 ТЗТ Карнейдж. Так, Винтейдж та бар. Так. Қайқыров как игрок көреміз, игрок алып береміз.
Неге жігіттер? Инсайын алдына бар, тупый детеміз. Так, брат, стрим қыздырың. Қазір қыздырамыз. Брат Райымов. Так, Мейірбек Райымов, да? Қазір. Раук Павджем. Ассаламу алейкум, мен келдім, молодец. Так, Money PUBG. Bisa тығылып жоқ. Бәрі зор. Қазір. Енді беріліп алып береміз бәрін. GTM игроклары. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Money. Так. Симсек. Бұл да актив игрокымыздан бірі. Бақтияр аға емессен ба? Money PUBG. Кім о Бақтияр? Мен Бақтияр емеспін, Рейдбаман. Так, жігіттер. Эксклюзив игроклары. Эксклюзив как фул кірметі тұр жігіттер. Так, жаңа вообще так место занять, вообще так актив бомба. Үлгеру қиын оғада. Бискел, көрнек эксклюзив. Ойынға түсе сала жоғып кеткен, бірақ эксклюзивке әзірлік қарсылық әркі ол бесем де қарапайым қарекен игрокларынан.
Так, давай стримді жандырамыз, иә? Қазірше тихо, да? Қолаймыз кеттік. Бәрі қарапайым игрок. РК, как РК Волвес. Бәрі бір-бірін байқап отырып та, Құралбай, давай ату керек инсайында. И Айназар, как РК Волвес кланның капитаны. Давай, Хьюго. Так. Брат, қалайсыз? Бахадыр Жұмабаев, да? Болды. Бахадыр Жұмабаев. Бәрі жақсы. Шүкір. Қалайсыздар жігіттер, бәріңіз амансыздар ма? Салмайсың ба? Не со? Практа алып баратын братың ғой. PUBG. Мани PUBG. Көтіңді қыстап тайып тұр. Өзің не қылып отырсың, өзің білесің бе? Сыз короче. Не шығарып отырсың? Бағымда отып түсіндіріп отырсам, не ақымақ біледі? Тупой біледі. WWX Саке. 13 жерде. Бір өзі, 18 команда үйді бір игрок. Так. Және Кір, Алишер. Және кім бар? Пантера, XS, Рич, Леон, как... Және кім бар? Фантом, Патрут Гейм игрока. И жігітлер, телеграм группамыз бен телеграм каналымызда мағлұматтар бар. И не бар? 10 РП ойнатылып отырыпты жігіттер. Кіріп 100 адам қосып бір номерге ие боламыз, иә? Жаңа жылғы өтіртешесі анықталады 10 РП сіздер үшін. Өзіңіз подарок еткен боласыздар. Өзіңізге әрекетіңізге байланысты қанша номер иелік етсеңіздер, сонша тумканияты. Егер 5 номер алып, 5-інде 30 шықса, сіздікі 5 РП. И как бір мәрте ұту керек бір адам үшін деген ондай зат жоқ. Жетем. Альфа, Фантом. Так. Брат, тездеу. Қылсаңыз бола ма? Кейінгісін кіру керек. И мұнан давай деп, зонаны бірден тездетіп жібере алмаймын ғой мен. Бахадыр Жұмабаев. Ол зат қолына келмейді. 13 легенда. Көреміз қазір. Тездетіп жіберу қолына келмейді. Зоналарды. Уақытты қысқарып тастап. Себебі ойын басылып кетті. Так. Әммесі жігіттер, бір-біріне ұзақ, әммесі тактичный, жақындарда еш жерде файт болуы мүмкін емес. Ювано. Кабіріне жақсы қарайды екен, жігіттер. Ойыншылерді көрсетің біраз. Ойыншылер. Көреміз ойыншылер, білмеймін. Ойыншылер қазір главный рөлдерде емес. МР, ДС, аға. Бұлардың жақсы ойын күтсек болады. Так, қайсы команда қарсы? Бірінші стоял.
Кімде заряд неше? Менде 78%. 78% дей ме, Бахадыр? Молодец. Менде 68 екен. Зато 8. Эксклюзив түрі. Evil Notelon. Қырра. 13. Как жігіттер, бұл жерде топ 1 алуға әмме командаларымыз лайықлы, әммесі опыты бар. Әрқайсысы бұл бар әрқандай команда кеткен қарсылық көрсете алады. Жігіттер, көріп тұрсыздар ма? Қандай дальний бойдан как файтлары. И жігіттер, давай лайк басып отырамыз, қолай. Так. Тест дәулет бар ма? Санут болмайды жігіттер. Әзірде картамызда 15 команда қалып тұрды. Жігіттер қолаймыз. Әмесі тактичный ойын көрсетіп отырыпты. Міне жігіттер. Әмесі зонада 50-де. Қыралмайтынлар да бар. Зона кішкене бірақ та жігіттер. Міне. Мынандай көрсетсем кішкене екен көресіздер. Мынандай құрасам үлкен болуы мүмкін. Бірақ бірінші басылыпты өліп кетіп жатырман. Да, байқадым. Семсек. Сен де жақсы игроксаң. Потом. Так. Қайсы командалардан топ көреміз жігіттер? Бір ғана қате қылғаны өзінде басқа командалар кешірмейді. Сразу минус қылып тастап отырыпты. Кар Эвиал не істеуі мүмкін? Қандай қарсылық көрсете алуы мүмкін жігіттер? Так, давай ойын көреміз. Так, давай лайкларды басып алып кетеміз, қолап кетеміз. Эвиал 13-тен файт. Бірақ Эвиалда жақсы ойын. Дальний бой. И командаластары басқа жақта. Time of Hunters игроклары. Көрдік алдың ойынымызда. Time of Hunters 13 кланына қарсы тоқтаныс келді. Time of Hunters клан игроклары жеңіп шықты. Тентак. Как будто Division киберспортсмен. Молодец. Проекция бар. Әрекет бар. Тоқтап отқан жоқ. РП по. Риппо. Қате оқыппыз жігіттер.
қарап отыру шақпайтын шығар иә. И маған жағады жігіттер. И бір затларға алаң болып отырпан. Бахадыр Жұмабаев, и сен как бәрін қарап отырсаң, и күнде тынбай аузын сөйлеп отыратын, и бүгін неге тыныштансаң деп отырсаң ба. Қазір қызып отырмын жігіттер. Как күнде ерте бастап қарап отыратын, бүгін кешіп қалғанға кірісіп кете алмайатқан еле. Рипо, как гонишь, и машина зор. Так. Жігіттер. Гонщик командасы фул екен. Бірақ. Не, бұл кетті бұл команда. YouTube Саяза қандай зәжім көрдік, Time of Hunters игрока. Бәр жағат жігіттер, емесі как шарқлап отырып өзіме жағады. Қарап отырып. Baby Center. Не, читер емесен бә? Time of Hunters игрока Саяза. Дымның арасына атып тастады ғой. Молодец. Эксклюзив игрока нок болып атырды Hugo. Кім тарапынан кім тиді сілерге? Ебать. Insane. Insane істеп атыр. Көреміз Insane'ден де ойын. Так, эксклюзивтен как игрок кірген екен. Үлгер алмайған сияқты жігіттер. И архем болмай ұстар. И слот сәлетлеу деген жоқ. И мұнда сілер кірет, аз кірет деп мен қарап отыра алмаймын. И басқа ғайым қарқызып қоймайым өйтіп. Жігіттер. Так, бір затты 3-4 жерден алқамасыңлар жігітлер. И сіздерді свез жоқ. Бәрінді ойлап оласыздар. И одан кіресіздер, Time of Hunters. Дальше файтан дауым еттіріп отырды. Тем Харекинге қарсы. И жоғарда қаралпақ қияр кланлары бар. Тем Харекин ұрықтары нок шетінен. Барлығы нок. Бірақ клан қаласыға келе бер, Бахадыр Жұмабаев. Келе берсең болады, дұши. Қарапайым Харекин қияр. И кланға запрос жасайсың, наблюден отырпан. И кіріп запрос жаса. Мен қабылдаймын. Тек бірдей қылу керексің, Бахадыр. Қазіргі уақытта қазір кеше жақында тазалап тастадым бәрін. Как? Кланда игрокларым жетерлі. 32 игрокым бар. Бәрі актив. Қияр. Бәрі. Тут Саяза. Тегін бірдей қылмасаң ала алмаймын. Фантом. Эксклюзив фул емес, как командасы бар қазірде. Қарапайым бар екен. Қарапақ Time of Hunters. Так, Инс командасы кірген екен, жігіттер. Патруль гейминг бар. 5К деген қандай игрок деген түсінбедік. Мен алып беруге әрекет етіп жігіттер. Так, жігіттер. Какой-то 100 лайктан жиналмады, болды уже как. Бүгінге. Что-то минус деген. Нукос инспека как және қаяқтан көреміз ойын. Ташеден 5К. Time of Hunters. Группалар актив, қарапайым бар екен. Де жақсы ойнап тұрды, Айназармен бірге. Қарапайым бар екен игрока.
Erko Volves, Айназар. И онда алып береміз. Last Heroi, Last клан игрока. Меніңше как Last дегеннен естіген едім жігіттер. Ойын шықпай жатыр онша. Тазияны жоқ. Кейінгі ойын ойнайсыздар. Insane қандай зажим бәрі тие қояды, иә? 5 команда 11 игрок. Қалайсыңдар? Құрбан, Камаладдин. Шүкір, жігіттер қалай алмасарма қызық кетіп жатыр. Абдуали Мауенов, рахмет. Қызық кетіп жатыр. Салам алейкум, брат. Енді оқып Абдуали. Рахмет. Уалейкум ассалам, жігіттер. Енді келіп жатқан баршаға ассалам алейкум. Давай, я. Қолап кетейік бәрін. 4 команда 6 игрок. Қазірде. Эмре. Так, Турк келген бе? Эмре Ханах клуб. Так. Темов Фантеспен біргелікте. Қарапайым бар екен. Әргі қиналып қалды бұл жерде. Ласт. Жоза, эксклюзивті ойын көріп тұспане. Так, жігіттер, қалайсыңдар? Қызық. Так, Құрбанбаев, Қаматен бәрі зор. Так. Эксклюзивтен, так, меніңше топ интригаға сақлап қаламыз, иә? Кім топ болады жігіттер? Құтыны фанат күшілер. Ассаламу алейкум. Демир Аралбаев, уалейкум ассалам жігіттер. Тағай қолап отырамыз, иә? Тур емес бірақ, нормально ойнайды екен. Да, молодец, ала. Ласт деген игрокта жақылап кия тұрыпты. Ютуберлердің біргелікте, ютуберлермен бірге. Ласт. Так, ютуб деп қойыпты. Еме ютубер деп атап кетіп тұр. Болып білесеңіздер, айтыңлар жігіттер. Басқа шатырым ба? Мистерді как білмеймін. Сол үшін энеми игрок ортада қалып кетіп отырыпты. Желасуда меніңше азғана қатесіздікке жол қойды. Так, айттым. Ол белгілі зат. Эксклюзив 14 Сигма. Так, меніңше инсейннен как болды. Зонада өліп кетті. Килл бермеймін деді. Ты чё? Мен сәрге килл емеспен деді. Эксклюзив 6-2-1 9 килл. Эксклюзив фул жігіттер. Мамилай деп айтсайшы дейді. Мен оны приколды естіп қойдым мен. Левинхо молодец. Мамилай деп бе? Так, бәрі зор. И одан кейін. Так. Мамилай деп бе? Қатырасың сен картатына өтін бе? Так, қазір көрсеміз. Эксклюзивті алатына, қазір бомба қыламыз. Эксклюзивті алатына.
Так. Давай, жігіттер. Қайсы команда топ? Так. Жігіттер, эксклюзивті топ көрдік, молодец. Вообще да, эпизод, ә? Давай, жігіттер, басқа игрокламызды таныстырамыз. Қанша килл қылды, қайда ойын ойнады. Да? Давай қолап кетеміз. Камалатин қазір осы жерге ID пароль тастайды. Кіріп ойнасаң болады. Да, жігіттер, кіріп ойнасаңыздар болады. Так, ютуберлерде осы жерге жетіп келді, бірақ 0 килл. Так, тоға не алып кеткен не қатынайды, ә? 0 килл, вообще так бомба болады. Time of Hunters 6-6-6 18 килл жігіттер. Кросвав килл қыла алмаған ден жоқ, енді ойны қыласа. РК қарапайым қарекен группамен бірге. РК как full 8 килл болады. Жаман емес. Да, құралбайды жақсы ойын көрсетті. Спорт и инс клан жігіттер. Как? 7 килл, ә? Жақсы ойын. Көрдік. Рейнджер, Патруль Гейминг, Таджеттин. Как бұлар 2 килл болады, жаман емес, таза игрокlar үшін. Қияр жеті. Біздер үшін таза жігіттер. Бізге кірісіп кетуім қиын. Тәм қарекен 0. 7. XC как Congrats Plans. Бұлар 2 килл. 6. ТД 7. Альфа как Golden бәрі 6 килл жігіттер. Молодец. МР 1 килл. Деді сквадас игрока ағадан болды. Сес Рейч, Леон 3 килл жігіттер бұлардан. Қарекен Congrats клан игроклары как топта жүретін еді бұларда. Шазы клан. Біздер үшін 2 килл. 13 килоны азғана өмесіздігі жүзігірді. Алдың ойымыз әм Time of Hunters'тен жауып кетті. Әзіргі ойымыз әм Time of Hunters'ке жауып кетті жігіттер. Көрдік 6 килл. Так, бұларды жаман емес қазірше. Star. Алдың ойымды топ айден алған команда 2 килл. Evil Not Elon 5 килл. Жақсы. Да, актив план бір еді. FBR 1 килл. Full 0. Just Economy Sport как командалары ФТХ, СЗ, X, как Magic, 77 Кусер, как план 0. Результат Challenge, Лавенда, Итежан, Момента Мори, как план 3 килл жігіттер. Молодец. Планы қазіршігі. Кейін ойындамыз бар. Крем зәт естес. Клан, Silver King, қарапайым қарайтын Ламборстейн, как 2 килл. VIP планы 2 килл. Жоза, күте ойнашымаған. Гонзо бар. И одан кейін 1 килл. Vintage. И ФСФ Б, ФСФ как плар 1 килл. GTA, Нұрқа, Қаралпақ как плар 3 килл. Жаман емес. Эксклюзивтан топқа дейін көрдік жігіттер. Как обязательно күніне жігіттер. Томның түрде күнінде қапылғанда топқа дейін алып тұрды жігіттер бұлар. Минимум 1 дана болса топқа дейін алып кетіп тұрды. Так, топ команда. Зор. Тактика команда вообще тактик ойын көрдік. Как минус бергісі келмеді осы ойында. Бірақ ешкім көп килл қылып тастай алмады. Time of Hunters еплепті бірақ 18 килл. Жаман емес. Опыт бар. Ол Time of Hunters как эксклюзив. 9 килл. Жақсы. MMC Insane, МВП. Так. Ең көп килл қылған игрок. Ембрай Ханар Клоч. Жақсы. Time of Hunters'пен бірге ойнады. Бұл игрок 6 килл.
Так. Аккаунт, да. Где-то аккаунт. Жігіттер, кеттік пе? Кейінгі ойын, ә? Уақыт күттірмейміз, ә? И қазір қойып тұр. Сіздерге нормальный конкуренция. Орыстардан топ берейін бе? Орыс главный группаға шақырып берейін бе, жігіттер? Давай лайк басамыз, ә? Атсамыз ба? Орыс кланынан. Орыстардан группаға шақырып берейін. Прокат. Певиска қылып алған мен. ВК-дан кіремін. Молодец. Ерангел ма? Ерангел ау, жігіттер. Саша. Приними мой запрос. Видишь? Так. Симай атырмас керек емес. Как десе қалай болады. И шет игрушаларда кесе как ойынымызды көреді жігіттер. Так, жазып беремін жігіттер. Кірсе кіргені. И мен де как 22 друзьямен қаяғыма аламын бұларды. Так болса да оларға кетемін. Актив еместер бар. И өлі аккаунттар бар. Солардан біз оларға кетемін жігіттер. И мен дивизионде көрмеппін жігіттер сіздерден. Олай басамыз, ә? И қолдамай отырсаңыздар жігіттер, лайк басып қолдамай отырсаңыздар. И потом, осыдан кейін ешқандай карта болмайды, сонымен стрим қосылады. Қолдамай отырғандар үшін. Қарбай өткен қолдамай отырғандар үшін жігіттер. Вот, так как осы жерге дейін жейді. Бұған жігіттер. И ID пароль 177 0108. Машина, хош. Что стоит? Посмотри. Да егерде. Минут. Оташы. Когда деген не затты? Сонда. Сен кірдің төбе беземе? Маған когда қызы емес. Сен турбойлар тәрбиелеме деп түсіп кетіпті ол. А? Алдына уже не қостың ғой? Сілдер берексен қостың ғой?
Так, жігіттер, уже толса басылып кетеді. Ешкім кек емес жігіттер. Ешкім кек болмайды. Жігіттер, қашан кек қыламан? Сіздер жігіттер бір нен кегі бірдей үш игроктың қасына барып қалмаңдар. Сол кездерде как сізге жауап келсе, исоға темеш шығарып жүруге мәжбүр боламын. Давай кіреміз уже 67 игрок. Олай өзі. Жігіттер, чуть-чуть мотивация жетіспей жатыпты. Давай қолайып, лайк басып, движение істеп отырайық, жігіттер. Қолып отырайық. Жетпіс сегіз игрок уже кіру керек жігіттер. Не ойлай, вип, не болды, вип. Не ойлай.
Так, 13 топ көреміз, 13-тен көреміз қазір. 3-ші слот Давид кик. Неге слот кик? Соның үшін актив болу керек, да, блядь, мен как кик қылдыра білмей. Кіру керек, киклеріңіз бірдей болмаса ешқашан кик қылмаймын жігіттер. Киклеріңіз бірдей қалың. Мынандай ойыншым бар менің командама, біреу кіріп қалды, одан кик етің деген жігіттер сол кезде кик етемін. Соны айтдым, инс алдымнан бір лайк, давай, Азира Абубакиров. Короче, алдымсан ғой, қалай. Вообще так қиын екен. Так, жігіттер, уже тез батла жіберемін. Я вообще актив. Так. Жүз болдық қой жігіттер, кетеміз. Так, жігіттер уже басынып кетті. 100 адам игрок уже как. Соған дейін қалай қарап отырсыздар жігіттер, қалай актив емессіздер. Бәрін как кик етіп бере алмаймын жігіттер ешқашан. Олар да кіремін деп кіріп отырыпты. Оған дейінсіздер актив командаңызбен тайындыруыңыз керек өздеріңіз үшін. Как? Ең бірінші кіре алмағаныңыз бұл өзіңіз тайындырыңыз жігіттер. Командаңыздың шаққан емеслігі кіріп отырыпты ғой басқалар. Брат, 13 топ. Бір атыңса емес, айтыңса де. Нұрлан хан. Как? 13 топ ава жігіттер. И басқа командаларымыздың бәрі топ, Каварпак командаларының бәрі топ жігіттер. Көрейік қане, 13 топ па? 13 топ деп жатсыздар. Қане Азик кіріп отырыпты қазір. Капитаны кіріп отырыпты 13-тен. Как актив емес еді, актив слабый еді 13-тен. Как көреміз, актив көтеру ниетінде кіріп отырыпты. Өздерінің абыройын тікілеу үшін. Жоқ емес, бар абырой.
Так. Бердах, Файзол. Зор. Так, басқа командадан алып береміз қазір. Қазір уже ашылады. Так, Хасл не істеп жүріпті. Бердах, Энкес, Укус, Еспорт, Фоеникс. Мына барлық жерде файт біздер алып беруіміз ода қиын. Так, Идар, Рико, Униш, Зе. 721 Хиро, Идар, Самурай, Рико, бәрі бар. Что-то нагрузка түсіп кетті. Жігіттер, давно актив болып бомба болмасаңлар жігіттер. И ендігі ойын болмайды. Көп ықтималдықпенен. Так, дивишнде көрмеппін жігіттер. Қолауды көрмеппін. Мен Қаралбақ ерупларын қолауды көрмеппін. Өзіміз как ол жерде Қаралбақ қолап келген ғой жігіттер. Қолап отырайық. Go. Идар, Самурай. Әрекетте. Неге кулак? Ойыншы кланы ма? Ё-моё. Ойыншы кланы жауып кетті ма? Мен хайраттаман. Кусто хайратта, жігіттер. Так. Небір еуропларымыз жауып кетіпті жігіттер. Вообще так, конкуренция күшті. Так, жігіттер, 60-шы лайкты басқан игрокымыз. Минимум 10 килл. Жігіттер, көрің, конкретне подписаться и лайк. Мазетті басып көрсеңіздер, жігіттер, уже 10 килл. Как отвечаю, жігіттер, көрсеңіздер болады. Руслан Стар командасынан жігіттер топ көрдік бірінші ойында. 5 килл осыян как. Жақсы, таза команда үшін жігіттерлі. Топ алуға мақсат емес, не бір топ командаларымыздан алмай тұрды. Лупав, Стар. Годзо, как Руслан, Лупав.
Так. Мурат класс. И жігіттер, модераторлардың бар жігіттер алып тасталынды. Левинфодан басқасы. Себебі, вообще так, модераторлар актив емес жігіттер. Бля, пинговать етіп жатыр. Пинговать етіп жатырыпты. Білесіздер жігіттер Өзбекстанның серверін. Так, қарапайым қарекең. Не жатыс бол? Бір игрок едіге. Және Конрад Кланос. Білеміз, как күшті топ командаларға қарсылықта көрсетіп отырыпты. Жас игрокларымыз. Брат кланға алынса, Наурыз Келімжаев. И как келе бар қарапайым қарекең, как хамишын ашық. И брат қазірде тек өзгертуіңіз шарт болып отырыпты. И қарапайым қарекең өтеменсеңдер. Актив зор, хаммесі зор балалар жігіттер. Келіп ойнай берсеңіздер болады. Балалармен араласып, и балалар хаммесі жақын алып, танысып, араласып ойнай бересіздер. Лишний әңгіме айтатын, как қордан қарасыздар, как айтысып отыратындай, басын ауыртып отыратындай бала емес ешқайсысы. Қарапайым қарекең. Атынан мас, әммесі зор. Жақсы араласып, өзіңіз жақсы болсаңдар болды біздер үшін. Келе берсең болады, қарапайым қарекең ХР-ге. Наурыз Келімжаев. И басқа да кланларға жігіттер өтемен десеңдер. Көреміз, әмме кланмен сөйлесіп беремін. Барлық кланмен неміз түзі. Баған модер қашан бересің, брат? Не, мынандай отырыпты. Давай активпен мынау как модер анау деп отырыпты, семсек сені алдыңғыларам келген. Ешқандай актив емес, алады, уже жоқ. О, адам кірмейді, как модер алып емес үшін. Не керек бар ондай бізге? Турма? Актив болмаса. Хаммесін алып тастам. Так, маған вообще так тынбайды. Активлер керек. Актив модерлер. Қолдап отыратын, түсіндіріп отыратын, тазадан келеді күнде адам. Күнде 50 адамнан келіп отырыпты. Дәл Мамед, ендігіден бұла 50 адам келеді анық жігіттер. Күнде, минимум. Әр күнде бізге 50 ағайын қосылып отырыпты. Жігіттер, сіздерді қосылсаңыз болады. 4-ші карта қандай, брат? 4-ші карта болмай қалу өтімалығы бар. Как қолдау төмен өші. Қолдау төмен баса, қорып отқаннан как. Біздерден уақытымыз кетіп, сіздерден уақытымыз кеткені пайдасы жоқ. Хаммез неяқты, хамме паблик и орын таласу. И мияқтайым, ютубтайым қарылып беруклар ойнап отырыпты ғой. Қарап бір. Көрмесек те, и мегабайтыңыз алып қосайым, как
бір дана лайк басып қолдап кетсеңіздер де болады ғой жігіттер. Дұрыс па жігіттер? Давай қолдап отырайық. Біздің сіздің құрып отқаныңыз пайдасы жоқ. Бір-бірімізді қолдап отырмасақ. Минус. Төртінші карта болсын дегендер. Давай жігіттер, төртінші карта. Болмай қалуы мүмкін төртінші карта. Аз елден, қазірден бастап айтып қоямын. 15 команда ойылып 50 еуро. Қазіргі неде қызықты видеолар как сондай лақап кіріп отырсың ғой қазір. Қазірде МВП-ға 60 сүйіз, ЕРП керек дейтін болсаңдар жігіттер. ЕРП конкурс ойнатылып отырыпты. Қазірде тек 100 адам қосылған адам игрокымыз. Қалғандар уже 70-80 уже көп, просто так 100-ге жетпей тұрыпты. 100 игрок официальный қосып қойған бір игрокымыз бар. 100 адам қосасыз телеграм группамызға и бір номер аласыз. Жаңа жылға өтір кешесі сол номерлер ойнатылады. Ішінен 10 номер 10 РП иесі болады да жігіттер. 10 РП ойнатылып отырыпты. И қанша да как адам қоссаңыздар, қанша көп вообще так бомба аудитория болып кетсек. И мен сауғалар санын да көбейтемін РПлар. Сіздердің активтігіңізге қарап отырмын бәрі. Так. 50 подпискаға жақылап қаппыз. Семсек, қанша подписка қазірде айтып жібер маған. Қазірде қанша ағайынбыз айтып жіберсең зор болады. Сол зор болатын еді, я? Қаншамыз семсек? Давай бөліп бер маған. Так. Так. Үш жетпіс бар. Как бүгінгі аз бұл, жігіттер. Жігіттер, давай подписка басып отырамыз, қолдап отырамыз игрокларымызды. И жаңадан кіріп отқандар да бар. Көпшілік оларда. Да, қосып айтамын, бірақ айдылдар демес. Айдылдар қиын ғой. Тема фантаж жеті кел қазірде. Жігіттер, қазір ойын таусыламан дегенше, мәселен, 13 команда 41 игрок бар. 90 лайк болмаса уже бар ғой, и әзірден басып айтып қоямыз. 4-ші карта басаламан дегенше, таусыламан дегенше жігіттер yazғына отырамыз. Соған дейін 90 лайк болмаса ойын басыланбайды жігіттер. 4-ші картамыз. YouTube сегізі жақсы ойнатыпты, молодец. Модер, берің брат. Наурыз Келімжаев, актив бол. Сен азғана как тым оғада актив көріп жатқан жоқпын.
Левинхо, сенен басқасынан әммесінен модер алып тастадым. И саған сенен модер. Левинхо. Стрим снайперлер. Так. Давай жігіттер, лайкларды бомба қыламыз, реакция көрсетеміз. Так, мен жақта файт батырды. Прайсон ба? Және Абда стрим снайпер оқылған қайтып екен, я. Қайдан білейін, не өп кетті, жауып кеттің бе? Қайсы команда? Кімдер тиді сілерге? Так, білмеймін, бұл кірісіп кете алмайды. Болды, актив болам ғой. Болды, наурыз. И жаңа ғана актив как модерда. Ливинходан басқасын бәрін алып тастадым. Актив модерлерді. Актив емес. И ондай модер бізге керек жоқ. И актив бола ма, ондай. Как? Актив болмасасы не керегі бар? Как? Стар командасы қандай ротациямен кіріп баруда, я? И до конца кіріп бара ала ма, ақырына шекем. Бере ала ма? Момента море. И алдында бір команданы. Ротациялы мелге асырып отырыпты. Ұстап қалам екен. Легенда? Аға. Ондай әділсіз қалады секіріп. Да, сезат деген келді ғой, прямо үстімізге инсен жүрген жерге түсті ғой. Шаша деген ба? Так, ондай зат кетеміз ғой. Түссе, енді кіресіздер да түсің. Қызық қой қайтты соғысымен. Так, жігіттер, кетірген жылаңызбен жігіттер, семсек құлықлап отырып та жігіттер. Сіздердің де мен де құлықлап қалайын, қосылып жаңа жылаңызбен жігіттер. Олап отырамыз, я? 12 игрок, 39 команда. Жаңа жылда РП толы жігіттер, ауа, не себепсің? РП ойнанып отырыпты телеграм группамызда. 100 игрок қосасыздар, 100 адам қосасыздар телеграм группамызға. Бір номерге ие боласыздар. Бұл жаңа жылға өтер кешесі өзіңіздің әрекетіңізге байланса, қанша номер алсаңыз, сонша ұту мүмкіндігі болады. Мәселен, 5 номер алсаңыздар, мүмкін 5 РП ұтып алатын шығарсыздар. Басқа таныстарыңызға айтып қостырсаңыздар болады. Скрин тастауыңыз керек. Обязательно сол адам қосқаны үшін. Қосты деп. 60 лайктан өткерек ағайлар, 68 лайк қой қазір. Обновление қылып отыр, жігіттер, наурыз. Қате айтып отырсың сен? Чат жазып отырсаң, содан шығып, мынандай лого бар, соны бассаң лайк басылады. Да. Кіру керек. Арзан. Game of Hunters.
Так. Көрдік командаларымызда VIP бар, Full, Team of Hunters бар. Және қайсы кар, ютуберлер бар. Кар, моментта Мори кіріп кетті ғой. Сонша топи көріпсің бәне. Команда ортасына қарай Full кіріп бара тұрыпты. Ойын даусын шығар. Что-то читинг бар ма? Кросс, ваф деген групптан қандай зәжін көріппіз. 15 килл. Қазірде Team of Hunters. Вифол. Оларда бақылауда. Жақсы позиция алған. Да, қарап басқала жектер. Да, что-то жаңа жерде қалып қалды. Есен. Пипартификс. Қарызөкшілер бар ма? Қарып сыйла. Папгерлер. Сіздер қайсын районамыз? Сіздер қайырдеміз? Давай айтып өтеміз. Қай елдерден жиналғанбыз? Бәрі Қарақстан ба сіздер? Көрейік қане. Қаяқларданбыз сіздер? Нексістің кіндігінен бармыз, бірақ что там? Қарекен қоңырат қырып алыр. Да. Көреміз Қарекен қоңырат. Қарекен қоңырат деген ондай сәт жоқ қазірде. 8 команда 18 игрок. Да, сіздер қайсы районымыз, сіздер қаяқтанымыз, қайсы қалай? Қарақстанның қай жерінеміз? Ойнақ дейді, Симсик. Давай еще. Ойнақ бар, Қараөзек бар, Қоңырат бар, Нөкіс бар. Нөкістің кіндігі, Қараөзек. Нөкіс, Қоскөл. Қоскөл болып бөліне ма? Давай жазамыз сіздер. Молодец, молодец. Так, Қоскөл деген де үлкен, е? Энті деген. Сондай ма? Молодец. Энті Қоңырат көсі. Жүр. Сөйтіп, давай жазамыз, қайдамыз. Қоңырат бар бұл жерде. Қараөзек бар. Нөкістің кіндігі бар екен. Қоскөл бар екен. Şimdi қаяқтанбыз, сөйтілер. Қоңырат. Давай. Нөкістің кіндігі бар. Қараөзек. Оған ма? 4-5 район. Давай жазайық дегенім мен Жизақ деп оқып кетейін дедім ғой. Көрдік. Амбесін айтып қосаңдар айтамын жігіттер. Менге интрига болып қалсын. Мен өзім қайерден екенімді. Білетілері бар жігіттер, айтпаймыз, білетілері, мен екенім. Өлем. Ешкім көрмей қалды ғой, Ешкім көрмеді де. Білмеймін ғой. Айтпай тұр, интриганы өлтірдің ғой. Білмеймін ғой. Так, Ламбор стрем.
да бұл жақсы жігіттер вообще үріп жатқан жоқ білмей қалдым. Мен көрдім. Ей бля. Давай жігіттер қайердеміз және? Қайдансыз брат? Наурыз деген көрмей қалған. Айтпаймыз жігіттер. Давай. Жігіттер, қалғалар давай қаяқтанбыз. Қараөзек, Мойнақ, Қоңырат. Нүкістің кіндігі, Нүкістің қос көлі. Өшетіп тастадым. Жігіттер, давай қайердеміз? Епракта қызып отырып, 4 команда 9 жүр. Вейпул ең қызыға. Қалғалар. Пул емес шығар. Ақылға сыймайды. Үшеурақ, және бірді. Бір солай көріп бар екен. Руслан, чоза, ешкім көрмеді. Сен Челебек невидимка. Бас қазін, Руслан. Бас, ізінен кіріп бар. Әттең. Мерси, Қараөзек. Давай жігіттер, тақта көп бар. Ей, не қуатсан? Так. Давай, Қараөзек дейді. Давай, жігіттер. Тема Фантас. Менімше, Цезар, чоза. Мен как алдыңғы школада да еслей аламан, өзім как. YouTube Цезар. Менімше, Вибар Телбексті алдында, қылды граната мені. Қанша рет тоқтасып отырыпты, көріппіз. Бірақ алдыңғыларына менімше, тема Фантас жеңіп шығып отыр. Да, айтып өтсек болады, и көтер алады күшілі командар. Ол айтқан каптар көтер алған команда күшілі команда есептелінеді. И ответ қылса, и олар да айтамыз наоборот. Соның үшін тегінлік бар бізде. YouTube Цезар Виберді Нуак. Так. Алып береміз. Вип, тема Фантас. 2 команда, 4-3. Вип 4-еу. Біреу, как бұнау Вип құдияны мін алмай жүтпейлі. Тентак. Цезар Нуак. Космов. Кіріп баруда. Нуак. Бірақ құдия төменде. Ё-моё. Уже біреу бар екен ғой. Бірақ мен сіздің қоңызыңыз пан десеш. Өтіріп тұрсын да. Вип, жігіттер. Вип топқа дейін. Кешешеді топқа дейін алды. Как жігіттер, Вип командасынан форма кіріп баратырды вообще так. Нормально. Питон командамыздың бірі отырып алды. Так, Питон еді, как слабыласы. Әрекет етті командалардың өзіне жинады. Обратно. И фол, жақсы ой көрсетіп отырыптар. Артефекс, Еркін, Дакон, құдия. 8 кел. Бір-біріне деген сенім бар. Тема Фантаста топқа іліп жүріпті. И келлар бұғалды көп істей отырыпты қазірде. 15 кел, 19 кел, 8 кел, Қарекен Қоңырат. Жақсы. Фософа. 10, как, неше кел? 10 кел. И одан кейін Стар бар, 3 кел. Как топтар жүріпті? Так. Қазір айтып өтеміз бәрін. Так.
И жігіттер. Актив боламыз. И лайкларды аямаймын жігіттер. Жігіттер, сіздерге айтып өтемін. Қазір азғана уақыт болады. Сол аралық уақытта 90 лайк болмаса жігіттер, ешқандай 4-ші карта болмайды. Жігіттер. Раз жігіттер, как? Қазір как жігіттер, бомба қылып, реакция көрсетіп, движение көрсетіп жігіттер. 90 лайк болмаса қазір, азғана уақыт беріледі, и ойланам жігіттер. Давай, әрекет етсем жігіттер, давай, лайк. И подписка баспалар, подписка алсам жігіттер. И что-то бүгін движение аз. Әрекет жоқ, и балалар көп біз, неге тұр лайк баспай тұрыпты? Бұл жерде қарапай еуклар жігіттер, өзіміздің қаралпақлар ғой бәрі. Неге әрекет жоқ, неге движение жоқ? Как таныстырамыз, и жаңа келдік ВСФ-ға келдік, ВСФ. Жақсы ойнапты, фул, молодец. 10 килл менен. Топ 5, жаман емес. И одан да топ күтіп қаламыз. И как 10, как бұлар 6-шы орындалар. 4 килл. Зор, Голдерман, Ербол, Артур, Руслан, как бұларда 5 килл. Ютубер 2 килл. Инсар 0. Что за Инсар команда вообще так актив жоқ. Кланс 6 килл. Стар 0. Как бір GTM 1. Эксклюзив 4. И Вилнотилом 1. Читтер 13 как 5 килл, И 14 как актив, молодец. И 18 орында ham ойыншылар бар екен. 5 килл менен, да? Болады. Себебі как кірісіп кетіп вообще қиын жігіттер. Давай, жігіттер. Лайк бассаңыз қолдап кетеміз. Қарылбақ. 3 килл. GTM, Кланс, как было 0. Фурхат 1 килл. Яркая Назар, да? Финал как өзім. Ярк Волбес. Вода форма круг финал отыр Волбес командасы жігіттер. Так. Шума 5-ші орында жүрді. VIP командасы топ көрдік 8 килмен. Топ 1 жігіттер. Зуар. Болады. И топ 1 MVP 60. И неге РП жоқ, андай жоқ. Жігіттер қолдамасаңыздар, и ордан орға мен ашын талаға шеше алмаймыз біздерді. Қолдамасаңыздар, қордан орға. И РП керек келер, жаңа жылға конкурс келер, жігіттер, конкурс қылдық, 10 РП, одан артығын қайдырым жігіттер. 10 РП ойнатып отырыпты. И 100-дан болсасына бір номерге ие боласыздар, сояқта конкурс. Қанша номер алсаңыз, сонша РП ұту ұтымалығы, қанша РП ұту ұтымалығы да жоғары. И сол брак, и 4-ші карта. Давай, 90 лайк. И 13 лайк қалды. Сразу жігіттер. Қолап отырамыз, е? Топ 1 алдық. Юс тастап бересіз ба? Қайсы командасаң? Сесер PUBG. Обязательно тастап беріледі. Тастап беріледі сіздердің есебіңіз. Алдын ұтып кетсеңіз да, и неге тастап берілмеді десеңіздер, жігіттер, как арасында табылмай қалып жүрген бір командар бар. И список бар мен де жазып қойып қойған жігіттер. Кім табылмады? Именно сол МВП-сына и соған да. Именно соған салыстырылады. Сол адамға. Әммесін спискісі бар жігіттер. Даптер бар, күнделік қойылып барылады. МВП-кім. Әммесін біріме бір сұралып, өзіне салынады. Болмасын жақсы көретіктер, басамыз го. Да. YouTube Сиаза. Ең жақсы кел. Ең көп, жақсы емес как. Қандай кел қалған білмеймін енді. Пинк отқадан бар білдірді ма, как қояғылан білмеймін. Ең көп кел қылған игрок осы матчта. 8 кел. Молодец. Лучший компанон.
Да, ең жақсы игрокта Цеза екен. Молодец. Ең ақыры қантөс иесі. Вейп Артефикс. Последний краф. Молодец. Как? И жігітлер, мен айтамын конкретный жігіттер. Қазір 90 лайк болады. И болмаса стрим. Как прак. Тоқтайды жігітлер, 4-ші катта болмайды вообще так актив. Сораңыз. Болмаса прак болмайды. Слушай, қолдап отырамыз ә жігіттер. Бұл анық ол. 90 лайк болмаса прак болмайды. 4-ші катта болмайды. Қатып кетіп қалды деген емес жігіттер, как түсінесіздер. Смело, 100-ден өтіп жүрміз арқайын ол. Как 100 емес, 100-ден ажарнай бағып жүрміз арқайын. Отырта лайк ашып келейін ба? Болмайды олай. Деген қо. Живой как? Әммесі живой, ешкім бүйтіп как бастырып отқан жүргеніміз. Деп күнде нешелердің уақытында басайсыз. Мақсұт Бекболатов күнде 9-да басталады жігіттер. Жиналама дегенше аккаунт обзор қылып тұрыңыздар. И мен былайша как PUBG как өзінің жолы бар жігіттер әркімнің. Біреу как донация болады, именно жолы. Донация бойынша. И біреулер бар шарпаушы, біреулер бар турнир қылып өзін как көрсетіп барады. И біреулер по кайфу пранк істеу үшін істейді. И танқылар реакция көрсетеді. И біздерге как қазірше шарпаушы болады, и басқа тарау болып жатқан жоқпыз. И сол үшін мен аккаунтқа беріп жатқан жоқпын жігіттер. Және бір карта ашасыз ба? Кіре алмай қалып атыпсыз дейді. Қалатпан. Практама. Прак жігіттер сол сіздердің қолдауыңызға байланысты. Лайк, 90 лайкқа жетпесе прак болмайды жігіттер. 4-ші карта болмайды. Давай кіріп қолаймыз жігіттер. Ол анық 90 болмаса басталмайтынымыз. Давай кіреміз. Сіздердің қолдарыңыздан келетін мен білемін жігіттер. И содан кейін айтып отпадым. Болатын зат айтып отпадым жігіттер. Қолдарыңыздан келетін болғаннан айтып отпадым. Күнде істеп жүрген затымыз. Күнде қолымыздан келеді ол зат. И бүгін сұрап отпан сіздерден жігіттер. И ұмытып кеткендер бар. Давай. Сұраңыз болса қатты зор ойын көрсетемін жігіттер. И как тынбай сөйлеп отырамын, отвечаю. И потом буткемп бәрі зат болады. И виз басылсаңыздар, и виз қабылдайсыз как. 84 лайк. Давай жігіттер. 6 лайк қалды, ә? Ертең 8-де басталады егер 90 емес 100 лайк жинап жіберсеңіз бар ғой жігіттер. Ертең стрим 8-де басталады. Егер 100 лайк болып кетсе. Сразу 100 лайк қылып жіберсек 90-нан кейін. И 90 болса қазір практика алмайды. И болмаса 90 болмаса өшіруге мәжбүрміз жігіттер. 6 игрок жігіттер. Давай лайк басамыз, ә? Бірақ клан қаласпа, и клан қала берем жігіттер. Келесеңіз болады қарапайым қарекең. Ха, о, маны көмішем де. Молодец. Давай жігіттер. Как сенім күйдіріп тұрсаң деген қой. Қайтып атты қосайды. Да, жігіттер, давай қолаймыз. Прак бар ма? Рахат Абдукаримов. И 90 лайк болуын күтіп отырмыз. Қазірде 84 лайк. Қолдау сұрап отырмыз. Қарапа еурокларымыз қолдауды сұрап отырмыз жігіттерімізден жігіттер. Давай қолаймыз, ә? 90 болмаса басыланбайды. 4-ші прак. И ертелеу басылап, ертелеу толсамыз. И сіздер шыққан басала жігіттер. Бірақ түрізде де барсыз. Қазір кірейін ба, Ник Райзен. Кіргенде
Жағдың ба? Дәурен, сөйлесеміз ғой қайын, қазір как бірақ басқанса көрейік, қане, актив 5 лайк. Жүзі демде, как 16 лайк жинап тастадық, и қалған 4 лайктан жинап тастаймыз, давай. Кеттік, жігіттер. Давай. Har birimiz bir dovusga yem shishtirib ketdik, qo'laymiz. Bomba qilibsak. Все, ketdik jigitlar. Давай, aktiv bo'lamiz, hammamiz bir bo'lamiz. Missiyadan qo'lingizdan keladimi bilib o'tman jigitlar. Bo'lmaydigan zatni menda aytib vaqtimni ketirgim kelmaydi jigitlar. Qattiq ketadigan tunjiqan jigitlar. Tek bir g'ana so'ransam jigitlar, har bir yo'llarni qo'llab ketik. Like. Как, друзья, Алша, бро, как аламыз неге алмаймыз, чоқа, hammen kalma o'tiribdi. Hozir как to'p turibdi, 22 группа тазадан kelgan bugun. Ba'ni olamiz. 300. Давай, qani jigitlar, 3 like tutibman, Давай, жиги, давай. Living havalayı birovning otini o'zi Qarabağda top 3 eng kuchli sizning o'yiningizcha eng qullar. Jigitlar. O'ni bor qo'y. 500 like bo'lganingizda biz aytamiz. Qachon pakta o'zimizning YouTube kanalimizda videoda eslatib qo'ysangiz bo'ladi.
Конкретно айтамын, Қарақалпақта ең күшті. Қазір же вообще как күшті рисованы көп. Айтамын, серьезно жігіттер. Ешқашан қияр КП қияр емес. Ең күшті рисовында қиярда жоқ. Анық. Бахадыр Жұмабаев. Да, болды. Кеттік. Давай. И дальше қолдап отырамыз, жігіттер. Білдім. Седем болады так. Кеттік. Кейін карта. Именно слэшн Эрангел картасы жігіттер. И Мирамарда қоймаймын. Эрангел қоймаймын. И кодан біз жоқ. Мирамар білмейді. Слэшн, 13 бар ма? 13 бар, бәрі бар жігіттер. Барлығы бар. Давай кіреміз. Донат көрсет, как. Так. Бар ма зава? Да, бар ғой, 13. Сен 13 шығып кетті ғой, әлі деген ғой. Бұрмайдың. О, жігіттер. Вообще так. Ең көп донат етіп отқан игрокымыздың бірі. Вообще так. Цеза. Каналға үміт шаршама. Эрангел ойнап, да, жігіттер. Өзі как игрокларымыздың атына. Эрангел, өзі Эрангел қойып атырық. Неге 4-ші карта Мирамар болу керек? Цезадан келді. Как? Так, біздерді не қойып атырық. Эрангел. Цезадан донат келді. Үлкен көп рахмет. Цеза. Вообще так. Айран қалдырдың. Бұл как бұл туады бәрі жігіттер. Турнир ойнау үшін. Қарапақ игроклар үшін жұмсалады бәрі. Турнир и конкурсқа еттік қоймыз как. Бәрі. Турнир үшін жігіттер. Рахмет. Адушек Цеза. Құрмет етсең. Қолауың үшін рахмет. Как конец жігіттер. Реально YouTube Цезаны. Тема фантазия игрока. Да, Цеза сыла жігіттер. Жігіттер көріп отырсыз. 207 и ол да контент мейкер. YouTube каналы бар. TikTok'та да өз орнына ие жігіттер. Жақсы сапалы заттарды салып барады. Құры боқ заттарды емес. Тынық контентін алып барады. Кеттік жігіттер. Go. Да, Цеза на душе. Қуанттан вообще так. Бүгін білмеймін. Кіріспей алмадым, пока үйреншіп алмадым. Кеш кірістім. Кірістім қазір бұрынғыдан асығып бірден бастаға жібергендік. Сен формада емессің, елген қоя. Соның ішінде басқа моделер қойып. Бірақ саған как сенен басқа так, сен актив модель жоқ қазір. Өзіңді как көрмедің сақлап қылсаң бады сөйтіп. Актив болып. Левин қоды зе, анау модель танитын, ә? Так, хобби у вас, как реакция бар, молодец.
Так, оқымайды ғой брат. Амин. Амин, что там? Біздің қой рыба. Так, жігіттер не болып қалды? Лайк басын жігіттер. Көрсін қаралпақ папкерлері. Мынандай лайкты аямай мужики. Да, жігіттер, Амин Исмайлов. Да. Қола отырайық жігіттер, сөйтіп хайран қылайық. Хайран қалсын, біздер как өзіміз жігіттер. Аяқ жіберек, а? Как Амин, үзір кешір мені. Так, Амин Исмайлов, да, сол братан. Как үзір, как... Білмеймін, неге де байқамай қалыппын сен. Амин кім байқаймын ғой? Ондай зат жоқ. Біздерді қарапаймыз, простой, өзіміздің средний боламыз. Жігіттер, әрпі дегендер, әрпі керек дегендер, жігіттер, давай әрпі қой дейдер. Конкурс болдық та, телеграм каналымызда. Жақсы емес пе, 100 адам қосып, әрпі ұтып алған. Бір номер алайсыздар. Номерді как шықса болды. Сіздікі ешқандай пұл сұрап жатқан жоқ. Құдай қаласа еш жақтан пұл сұрамаймыз. Не деп сұраймыз сол? Конкурс деген несі сұрамай, актив боласыздар болады. Қанша номер мастерден как 500-дан қосып 5 номер алсаңдар, 5 номеріңізде 30 шығып кетсе, сіздікі әрпі. Да, жігіттер. Ана каналда инфо бар, группаға қосуымыз керек. Амин Исмайлов, модель берсін зор болады, брат. Бір шетте көмектесеміз ғой. Ой, жаңарақта Амин. Қанша күннен актив болып, брат, модель как зор біздер. Айрамыз, актив боламыз деп, модель бер деп қанды ішкен бір балдар бар еді. Жоқ вообще так жігіттер. Актив емес вообще так. Көрінбейді ғой. Так, планше қолдан келгенше актив болсаңыздар болады. Виптен топ көрдік жігіттер, қолдарда топ. Күнде бір топ болсам алып отырыптар. Жақсы, как орның басқаша ғой, Левинға әркімнің өзінің қабілеті болады. Сен өзің қабілетіңді өзің сақлап қойып, құрмет етіп қойып, Левинға. Өзің орнымен пайдаланып, ә? Дауыс эхо болып тұр. Неге дауыс эхо болып тұр? Чо там жігіттер, дауыс саз ба? Бүгін жазып отырмын, брат, көмектесем қолдан келгенше болды. Амин. Минимум 3 күн актив болмағанға ешқашан модель бере алмаймын. Как лоббидің арқасында есетім жоқ, просто так. Актив болу керек. Левинға, мені Левинға сенің ойнасын арқайын деп атырман дейді. Молодец. Жігіттер кіреміз, 61. Обсекрок қазір, обсека. Как, білмеймін, постоянно сондай. Азамат, Алмагиев, тоз. Сен де постоянно сондай болса, қайдың менді. Бля, біздің команда жоқ па, Темор, 95 клан еукларына. Қайден сен кланын қайда екен? Жеге. Мен білмесем, қайдан білейін.
Болды. Амин Исмаилов, рахмет от души. Бізде де қолдан келгеніміз қылапсыз, сіз де қолдан келгеніңіз жәрдеміңізді қылсаңыздар болады жігіттер от души. Бәрі зор. Так. Кунград кланынан Ахмет Тура. Кунград, молодец. Кунград, Азамат Алмагамбетов. Нема? Каса дегені ма? Адаспасам солай. Каса. Өткенде сола қалып топыр алған азаматпын. Чөт. Істей алмайтын. Азамат. Жігіттер, лайк баспаған ботты өліп қалаткен жігіттер. Қолдап отырмасақ. И комменти, и подписаться, лайк баспағанlar жігіттер. Көрмеймін жігіттер. Как? Не десем болады. Да, жігіттер, и лайк баспағанlar жігіттер. Қазданыз телефон алмай күйдіреді ғатак, Мамасының телефоны техничный ойнап жүргенде бар ма? Мамаңыз телефон алып қоймасын жігіттер. И сол біздерді как қола мамаңызға байланысты болды. Әмесі сол бізге байланысты болды. Так, уақыт болды, Көп баса берейік. Сәр. Басайым жігіттер. Уақыт болды. 73. Кірдік.
сәл қалып тұр танымалы болуға. Главный сен шаршама. Рахмет, Амин Исмаилов. Именно мен танымал болуға емес, мен қарпақлардың кейбір ұйғылардың танымал болуға әрекет етіп жатқан. И мен де давно танымал болуға болады жігіттер. Қазір менде техника жағынан чуть-чуть нелі болып тұрған жігіттер. Қайдым? Как? Кеттік. Вообще көмет жігіттер. Мен басқа телден де кіріп көрдім. Бәрібір екі болып тұр. Көреміз қазір. Ауа танымалы қарпақтың абыройын айтып отырмын. Болды. Амин. Азамат Алмағамбетов. Мен басқа телден де кіріп көрдім. Бәрібір екі болып тұрды. Көреміз қазір.
Так, жігіттер, давай қарпақсыла. И мен как дауысты сезіліп барадырмын. Қазір. Давай 100-ші лайк. Кімнен? Кімнен көреміз? Молодец, Семсик, қарпақсыла толтырып отырғат, ага? Бомба, молодец. Айыр отыр Семсик. Так. Файт басқа жақтан да көреміз. Жақын жер. YouTube келдалар. Яп. Да, YouTube точно. Так. Қарпақсыла жинала. Херфлейт. Қарапайым Оренбургка. Эспал Рейч. Хьюго. Так, ну. Чё за вообще так надо, чтобы снова надо что? Так, жігіттер, дауысты өзек кетіп ма?
Өте өзгеріс бар. Так, бәрі зор. Болады қазір шеге. Жылалар, жена қайқарды алып береміз. Әммесін алып береміз енді. YouTube келер. YouTuber Лезо. Жігіттер, ләж болса YouTube қылман қайта жақсы болмайды. Қайта командаларыңызбен жүрсеңіздер сол абырой. Мына команда топ дейсіздер. Қора YouTube дегеннен как ютуберлерді ешкім как көрмейді. Нормальный ойыныңыз болса ойыныңыз үшін көреді. Семсек. Что-то дауыс өзгеріп көрдім. Дай, зор, су дауыс зор. Так. Подписчиктердің, как өзіміздің ағайламыздың дауысы туралы бірзатлар айтты. Солар тыңлап өзгертіп көрдім. Болмай қалды. Так, өзіміздің бұрынғы даусымыз жақсы екен жігіттер. Шеттен бар ма, жауып кетті ма? Көреміз қазір. Қандай зажим инсайннен, эксклюзив игрока. Каптайн и Каплан. Және қайсы командар? Да, давай көтеріп тастаймыз, 13 топ. 13 топпа көреміз қазір. 13-тің вообще аты жоқ. Неге топ болады ол? Басы команда топ болып тұрды қазірде. Таналуан мәртлік жігіттер. Таналуан мәртлік. Тямов Хантес ротация әмелгастырып атыпты. Олар да келіп атыпты. Evil Notelon, Веб, ютуберлер де бар бұл жерде. Даг, Excel, эксклюзив, инсайн, бақылауда жігіттер бәрі. YouTube келер. Так. Так, 13 села болса көрек қане ойында. Мен жаман деп алматқан жоқпан, ешқайсыңызды жаман демеймен. Семсек зат жазбаң. Так, 13 топ деп, как жеттір, көрек ойында. Ойында емес дәлеленеді. 13 вообще топ дейді, 13 қане 13. Тямов Хантерс, тазыр эксклюзив, вип, Тямов Хантерс, солар топ болып тұрды. Қазіргі ойлар солар топ болып тұрды жеттір. И стар командасы бар. Редта бар азырды топқа кіріп тұрған. И баса кланалардан жамболап отқан шықпан. Танало мәртлік. Баса кланалардың қазірше как. Дым, ондай стабильный емес. Жеттір, еш қайсыңыздан как. И біреуді жақын, и біреуді алса отқан шықпан. 13 дейсір, қане 13 бар ма? 13 жоқ. 13 қазірде жоқ. 13 бәрі жолып кеткен қайдан болады? 13 топ дейсір. Бүгін форма кіріп атыр, бүгін ойынға кіріп атырды, форма кіру дейін жасап атырды. Қақтан? И бәрі жолып кеткен 13 па? 13 как білмеймін. 13 жоқ, по-моему. Көрдік жігітлер. 13-тің қазіргі қандай жағдай екен. Формада емес 13 ұлма. Эксклюзив командасы номерледі менімше. Эксклюзив қазірде болады. Қазірше таналуы болады номер 1 деп. Еле ешқайсы командамыз. Топовый командаларымызды еле жетерлі дәрежеде көбейткен жоқпыз. И бір түрін өткізетіндей бір 16-17 қылсақ қыламыз болды деген заттан болса қате. 50-100 вообще так 100 қылайық топовый командаларымызды. И бомба турнир өткізейік жетілер. И стримерлер, как прак, анау мұны әртүрлі өткіземін дегендер келсін жігіттер, қыламыз бірге. И мен қолайман. Қашан қолайман? Қашан қоламайман дейін жігіттер. Неге? Қашан отказ беру мүмкін? Давай не қайық деңіңіздер. И оны бірінші мәрте көріп тұрған болсам. О қаяқта контент қылсын бізге қызық емес. Біздердің пракымыз актив емес болса, біз ешқашан істеспейміз олмен. Пракымызды түсіну керек. И біздермен қалай алып баратыз бәрі түсінісіп болу керек. И потом алып келсе береміз. Ешқандай пул бойынша емес. Пул ешқашан араласпайды бұл жерге. GTM-нің ойынына пікір білдірің, брат. GTM баяғыда топ еді. Қазір дым ондай топ емес.
жетем. Вообще так, Квами киллерді үйтіп тастайтын еді. 20 килоны көріп тұратын екен. 20 емес, енді 15-10 киллерді арқайын көретін екен олардан. Өліп қалғанда 10 килл істейтін еді. Енді о дәуірлер өтті. Так, кеше ақында бір аптелікте болса ем, уже сразу жігіттер. Өсу дәуірі болғаннан кейін сразу уже аралықтағы ойындарым демде өзгереді. И ертеңге бүгін как өле берсең, блядь, как ертеңге дейін сонша практикамен сонша құрып өліп кетсем. Не пайда дейді де оңына қайырланады. Үй сөйтіп кіріп жатыр игрокlarымыз жігіттер. Шығады қалпақтан, да, шығады. Хакер, мен тур түсіндің деп ойлаймын хакер. Так, күшілі команда, или біз білмеген неше команда бар. Вейп командасы. Тактичный, вообще так. Форма кіріп алды қазірде. Қапылғанда бір топты алып кете алатын жағдайда қазір вейп командасы күніне. И оны жаздырып қою, и жаздырмау өзінің қалеуі. Өзінің команда игроклары, и сынып қалмау. И мен де айта беремін жігіттер. И сіздерге жақсы болу үшін, и өзіңізді қалай қабыл етуіңізге. Эксклюзивті как қазіргі. И кеше жақында жігіттер вообще қиналды вообще, олардан өліп кете берді эксклюзив командасы. Топ алу аңсат жігіттер. Туансат. Соны формада ұстап қалу қиын жігіттер. Эксклюзив командасы. Қазіргі молодец. Топ 1 десе қазірше болады эксклюзивті. Бірақ ең күшті командаларда өзім айтамын. И қашан проектімізді 500 лайк жинап, и официально как 500 болған кезде ядыма жазып қоямын. Анерге дәптерім бар өзімнің как. Әмезетті жазып баратын. Қай уақытта қайсы команда күшті болды бәрін білемін. Да, алдыда уақыт көп елі жігіттер. И әмезет как план бар. И бір кезде айтып өтемін жігіттер. Түсін алды. Да, стар командасы бар жігіттер. Тазадан кеп атқан стар командасы білмейміз. Қайдан кеп болды, қақта не болды, қақта ойнау жүрді. Біздер үшін таза команда. И стардан бөлек жігіттер. Темов Хантерс, так вообще так питон Темов Хантерста. Салам алейкум, Дарк Сайдер жігіттер. Уалейкум ассалам. Ассаламу алейкум жігіттер. Енді кеп атқанlar. Подписаться басып ұмытпаймыз, ә? Ағзам алып қоямыз канал үшін. 600 ағайым как боламыз. Боламыз. Адуше. Арқайым боламыз жігіттер. 600 ағайын. 600 ағайыны. Кросс. Уап. Деген, ә? Молодец. Машина зор. Темов Хантерс. Да, анау Америка регионда как ашылатын ана бір емес пе? Америка регион қыласың, и одан потом қыласың. Дув, кетті кіріп кеттің ғой сен. Темов Хантерс. Да, жақсы ойнап отыр вообще так. Білмеймін жігіттер, мына что-то. Өзбекстанның интернеті бар болғыр. Так, енді зор, кеттік. Жетем, вообще так, жігітлер күшлі еді, өздерінің өздері сындырып атырып та қазіргі уақытта. Білмеймін, сындымай, я кіра алмай жүріп па, білмеймін ояқларын, өзіңіздің шаруаңыз. Өздерінде түсінсіздер болып атыр, бірақ план қаласпа стримнен кейін сөйлесек. Болды, дәурен пабжем. И маған ритмаға жаз, по телеграмда, админ. Админом как өзім жігіттер, ритба дейінгі. Ритба ма өзім. Адуше, қалеген затыңыз сұрай берің. Любой время мес енді қолдан келгенше босауатсыз жауап жаза беремін. Мүмкін кейінірек жауап аласыз, мүмкін сразу ответ аласыз. Бір жатқа бәнді оқымасам, айтыр сразу ответ қайтарама жігіттер сұрай үшін. Демінде. Жержлан. Болды. Левинхо қаяқта брат, или айтпадым деген. Да, Левинхо ма? 13 Алима сондай бір жатқа. 13 читер Алима сондай. Айту 13 бір жат Али. Соны сөйтіп алсам болады, семсек көзім айтайын. Жігіттер, давай қоламайықпыз, ә? Қолау сәл азылып отырды. Эксклюзив Insane Темов Хантерс командасына қарсы. Жігіттер, көратпыз қызықлы ойын. Вообще так. Конкуренция күшлі и қызық. Күшлі команда бір-бірімен тоқтаныс келіп атырып, ә? И 11 игрок, 29 команда. Шайып кетті қой, жігіттер, не өп кетті? 11 команда, 29 игрок.
Так. Бәрі зор. Брат, мен сіздің кланнан шығып кеттім, хабарыңыз бар ма? Қашан шықтың, неге шығасың, саған шықтыра? Шыға бір қалегенің. Так, никің қандайды сенің, семшек? PUBG никің қандайды, ә? Соған қарап ести алу мүмкін. ФБР көпті жігіттер, ФБР. Бұлар да жақсы еуропалар еді ғой. Руслан. Бұның бәрі қаралпақ жігіттер, қайран қалатын жеріміз. Некем, семсек. Так, семсек па? Қайыр семсек пе, да? Да, сенмен сөйлестік қой, негізі. Сен өзің хабарласып тұратын ғой. Вообще так, борталай миді деген, борталай ник деген толып отырыпты. И мен бір қол ойнасаң сразу есіне аласың. 13 мерси. 13 игры бар екен. Құлақ қылуда. Так, вип плана. Капланды оқылуда. Да, болды, есімде қалды. Жігітлер, подписаться басып қоямыз жігітлер. Каналға ағза болып қоямыз. Жөйтіп алу ытымалыңыз жоғары. Телеграм группамыз, телеграм каналымыз Қарылпақстан үшін Keeper Sport болса, PUBG болса, и YouTube каналымыз Extraction Game. Рекке шығысын жігітлер. Солай атап қойып бас, англисінше атыменен. И рекке шықсын, и нормальный көтерлік. Обязательно Қарылпақша қоямыз атын, бәрін Қарылпақша қоямыз YouTube'да. И мәжбүріміз соған англисінше қылуға. Рекомендация шығу үшін жігітлер. Басқа елерге көрсетуіміз керек қой, сол үшін жігіттер. И басқа игрокаларымыздан көтереміз, басқа игрокаларымыздан тартамыз, басқа стримерлерім бар. Әмбесімен как общение бар, әмбе клан игрокаларымен общение бар, әмбе команда, капитаны, бәрімен общение бар. Да, семсек, сенмен созатыларым есімде. Мейірбек Римов, шаршамаң, брат, болды, Мейірбек, адуші. Сол гапың үшін шаршамаймын, тоқтамаймын, как бүгінгі жейді. Адуші. Шөтнек, читер, мерси, қыры, доми ма? Как? Жейді көріпсіз. 13 командасам бар екен, жаңарты толған жүгім. Көреміз қане, 13 топ деп атпыз қой. И эксклюзив бар бұл жерде. Insane hamde каптайн. Insane алды кел. Құратмас, МВП'на Insane алатыпты. И бұл жақта Дакон алатыпты МВП. Болды. Есімде ғой, логон сұрағаның семсек соға. Что-то сол мекен деп сұрап отқан. И өзің таныстып, как өзің беріліп кіріп кете алсаң бар ғой, біздің кландағылар вообще так зор. Кірсе бар, нормальный командаларда сатырыпқалап алаң. И әммесін жігіттер, кірсе болса, кірсесі ойын көрсетіп отпан. Жақсы ойын болса, жақсы ойынсын көрсетіп отпан. И бәрі айтылып атырыпты. И ойналса, ойналмады деп атырыппыз, гангстер. Да, сен де жақсы етіп отсын. И солардан бәрін көрсетіп, кірсе болса, кірсесі топ игрок болса, топ игрок. И кейінен өзінің ойынын келіп көреді, и сол кезде. Кіресе болса, как ертең өзгертеді. Сондай болса, ем көрсетімізге мәжбүрміз. И праққа кірді, актив, и өседі. И мүмкін сенің уақытына кіресе болған жерсің, тур түсінсең болады. Так, ойының төмен болса, жағдайын білсең, өзінің жағдайын білген адам кіресе болады. PUBG-дің тіліменен солай. Эксклюзив, Insane, қандай зажим. 13 клан игрока. Ноқ болуда. Чотник. Қазір ойыны көрдік чотниктің. Insane. Жігітте байқадық бағана 13 кланы. Insane, эксклюзивті жау жіберген еді, жігіттер, көрдік. Жебать, Insane'на қате жүріс болды.
эксклюзив каптайнжа мияқтан Темов Хантерс кеп қалды. Так, Симсик қайтадан жазып қойсаң болады. Мен саған телеграм группамыз бар, сол жақта хабарласамын саған. Телеграм группамызға қосып қоямын. Конкретный қыр болып, конкретный өзің ойнағың келсе, өзіңе кітті әрекет болса, мен сен телеграм группамызда сондай қыр группа бар, ашылып тұпты. Соларға қосып жіберемін. Брат, пышаққа құсап, тастап кетпесең болды. Сіздер қолап отырсаңыздар, неге тастаймын? И потом жұмысым, и потом кеште. По кайфу. Сіздермен hazreti прак өткіземіз қой, старт PUBG. Давай қолдап кетейік, айта берсеңіздер болады ағайларымызға, таныстарымызға. Қарылпақ деп тастап кетті ғой. И білмеймін жігіттер, оны айтпасаңыз да болады, маған қызығам емес ол адам. Мен как біздердің жол басқа, оның өзінің жолы басқа. Так, Темов Хантерс Заксой. Мен қазірде стар командасына қосылып кеттім. Кешіресіз. Өте бер, Симсик, адуши. Арқайын. Келдің, қабыладым. Кеттің, қош бол дедім. Еш нем жоқ. Бірден нем жоқ. Өзің миың бар, өзің қабыла шешім. Читер ғали. Так, Темов Хантерс 13-ке қарсы. Алдыңғы ойынымыздағы жағдайлар қайталанды ма екен? Көрек. Дәл солай кетіп баратыпты. Бірақ шеттегі ойыншылар алмасқан. YouTube сәзі. Қандай зәжім көріп, молодец. Және 13 командасы ротациямен асырды. Ілхам. Не бақылап отырыпты? Жақ. Біздегі дұрып емес. Ілхамның ойыны керек. Так, брат, қырлы көрмейді ғой, турне ойна жұпа. Біздердегілер жұмысты істейді, как оқуда оқиды. Бірақ деген мен білмеймін, как славик. Менде біздің кланда именно житар топ игроклар аз. И олд командам жоқ. Бәрі таза игроктар. Формада емес. PUBG тіліме айтқанда бот. Егер көре қойған болса. Конкретно формада жүрген игрокым жоқ мен қиярда. И басқа командадан жамаладым, и өзімнің командамнан жамалайын, жігіттер. И тариф беріп отырмын ғой. Сіздің тіліңізбен, и PUBG-дің тілімен жігіттер. Қарапайым қаракен қазірде бот болып отыр. И формада жоқ, топ команда емес қазірде. Топ вообще көрмедік турма. Көрдік бе қиярдан? Жоқ. Ұлыма топ көрмедік қиярдан. Міне команда айырмаймен көрдіңдер ғой. Да, Флинт. Берді таза игрогым бар еді менің. Флинт. 2 килл. Мүмкін сол қарапайым қарекеңнің абыройын көтере алатын игрогым сол шығар. Тавран PUBG. Бірақ мен тадаймды ойнаймын. Жақсы. Как маған тадаймыр керегім бас? Жақсы зат ойнаса. Паблик. Остай. Пракларда как. Главное албырамай, түсініп, и өзінің ойын ойнап білу керек. Түсінсіп, лишний сөз айтпай. Ойнаған кезде ойын айтып, и бұлайынша подрески сөйлейтін кезде сөйлесіп. Сезан, не болып қатсы, постоянно вечно. Бір кездері. Оған дөліп бітесің, 13-ке қарсы
Қиналды, азғана. Так. Заксой командасын құтқаруы мүмкін, е? Он үш топ дейсіздер. Қане 13-тен ойын көрейік. Жігіттер, лайк басып болғанда лайк басып отырайық. Өзіміздің кибер игроклар бәрі қолдап отырайық. Сіздер ілтимас жігіттер. Бәрі қаралпақ жігіттер бұл жерде. Бәрі қаралпақ игроклар. Өзіміздің игроклар. Бірақ өнерді алдырап қалман. Өзіміздің игроклар да бар. Сөйтіп үйренесің, Дәурен. Бірден әмесі про игрок болып туылмаған. Екі команда. Үш игрок. Қазірде дуа против сола. Қалып отырды. Біреу ноқ зонада. Минус. Бірге бар. Очқалана. 7. Ілхам. Көреміз. Қане 13 топ деп атқалдар. Қақта? Ақырына шекем қоламай ма? Қолайтын адамдар. Кланын. Читрали, Чутник, Мерси, Доми. Көрдік. Топ көрдік. Шағат алдырып қалдым. Зән жоқ. Бірақ алдырама, неде алдырайсың? Өзінің қолынан келетін ойынды көрсет, болды. O da artık керек емес негізі. Тайланд иығынан қылама дейік, соның көрсет. Зән жоқ. 13 кланнан топ, 1 10 кило. Да болады. Жаман емес. Даура, Әлхам, Руслан, Нашка, 3 кило. Жақсы. Флинт, Спаррейч, 6 кило бұлардан. Таба Фантерс, 8, как 16, как 8 6 14, е? Осыдан жаман математик болдық қой. 14 кило. Тема Фантерс, вообще киллер үйіп тастап отыр, жігіттер. Түсілді. Бля, окей, түсілді. Наурыз Келімжаев, не зап дедің? Түсілді деген зап. Так, молодец. Қаркен қияр, 2 кило. Жақсы. Яхико, Уз, Прембо, Энто, Шоха, Сагиев, как бұлар 0. Мембар Мори. Нұрқат Про. Жақсы, 2 кило. Эксклюзивтен. Қате жүріс болды, эксклюзив. Фул кіріп кеттің, инсейн. Неге асығасы? Каплан, Каптайн. Как бұлардан 10 кило. Эксклюзив. Жақсы ойнады топқа зор. Ебать, айттым ғой, брат, топ 13 деп. Көреміз, 13 ақырын шекем ұстап қолама. Топта еплеп алып отырыпты. Алды. Қолдан келгенше. Вип кланы. Алдың ойымызда топ 1 көрген игрокларымыз. Артефикс, Дакон, Кудияр, Камбек, Аман, Камбек, я? 6 кило. Жақсы. Жерлан, как бұлар, Бакстер, Рейдик. 6 кило. Жігіттер, лайк басып қолап отырамыз. Гоу. И қызлаңыз телефонымы күйдіреді. Мамалаңыз жұмса жібер күйдіреді ал жігіттер. Иманы біздерде сондай случайлар, сондай жағдайлар болып атырыпты. Кеп қоламасаңыздар. Кеп бірдана лайк қосайым, подписаться басып, комментарий жазып, давай жігіттер, басың деп қолап кетейік, ә? Каналға ағза болудан ұмытпаймын жігіттер. Телеграм, Инстаграм как тындырмай хабарласады жігіттер, қыздар деген вай-вай өздері хабарласып ағза болып, біздегі ағаны болсаңыздар қолап.
Одан кейін Конграт eSport Jaguar Али деген клан бар екен. 4 кел болады. Нотелан как жігіттер неге актив еместер, алдыңғыдай формада еместер, вообще так 0 1 кел, 1 кел бар екен қанжаны. Ютуберлер 1 кел, Азико как Беби Сандер как 0 Эйф Сандер. ВСФ 2 кел, Титан Юнекс Симбл как 0 Эмерлер 2 кел, Ред Темурмен бірге. Ред жоқ, қазірде Юнекс, GTM Вип командасы, юртлары GTM командасы, юртлармен бірге 0 вообще так. Шибашыншы, бір-бірін түсінбеген ұсайды. Нукс Тайгас, Братва Фандом 0. GTM Альфа Брокстар PUBG 0 вообще так. 10 командасын топ-1 көрдік. 10 кел менен, ә? Молодец. Болады. Так, 13 қайтты деп айтамыз ба, не деп айтамыз? Жігіттер. И біздерді жүйт болусы мүмкін ытымалы жоғары жігіттер. Давай қолап кетеміз. Так. Берзор. Потом. Жігіттер подписаться басқалар. Давай сіздерді күтіп иманна. Подписаться басқыңызды. Лайк басыңызды жігіттер. Как? Берзор. 10 кланнан 10 килмен топ-1. Эксклюзив Insane. Ең көп килл қылған игрок. Ең топ-1 игрокларымыздың бірі. 7 килл. Вообще так, ең көп килл. Ең жақсы игрок 13 Мерси. GG. Сөйтіп, ең ақыр қанток сиесі 13 Мерси. Последний кровь, ақыр қанток сиесі. Последний уничтожение. Ең ақыр килл иесі. Мерси. Молодец. Так, басасын ба, как, давай, го, басасын ба, чатқа зай. Ашсын, как, Ажел, рахмет, қалайсың, Ажел, аман ба? Тазасы болғанда енді буткемп. Так. Буткемп көру керек. Так, еще жігіттер, түсінбет қала бар екен, конкурс болып тұрыпты, телеграм группамызда жігіттер. Кіреміз жігіттер, телеграм группамызда мынандай бар, каналда информация бар. Информация шарт емес жігіттер, мен сіздерге айтып беремін. Телеграм группаға 100 адам қосасыздар и басқа таныстарымызға қосылсаңыз да болады. 20-20-дан как 5 таныс, как любой адамды барға. Давай қосамызда бір номер аламыз. Сіздерде 7 күн фул уақыт бар. 7 күн ба? Яқ. Қазір 26-сы. Сіздерде 5 күн менімше. Жаңа жылға өтер кешесі анықланады номерлер иелері. 10 әрпі ойнатылады жігіттер. Міне конкурс сөзіндері, міне конкурс. 10 әрпі.
100-дан қосасыз, бір номер аласыз. И оған қанша 5 номер алсаңыз, 5 әрпам сізге түссе, 5 әрпі сізге беріліп кетеді кәдімгідей. Давай будка. Жақсы қалай өзің болады, әжем. Әжем деп қойған ғой. Аштасасын. Тимур Ұзақбаев, давай жігіттер, қаздан келгілер. Подписывайтесь, лайк басып отырамыз, иә? Go, Airboy, PUBG. Молодец. Рахмет жігіттер, қолдауларыңыз үшін. Давай кеттік, Дәурен кеттік. Дәурен. Давай, брат, әммен будкаға, я басқа жерма. Буткемп. Деймін, сол сөзің үшін до конца отырамын деді. Все, жаңа топ 2-дегі, молодец. Жігіттер. Бәрі зор. Жігіттер, жаңа топ алған команда и басқаларда топ алыңыздар ма, МВП алыңдар ма? Ридбаға жазамыз, админ. Давай, будка. Bootcamp. Кремс. Реакция. Шоу келе бар ма? Албай ағар. 230, 69, 18. Кремс жігіттер. Сандық bootcamp уақыт жүзді аз. По кайфу жігіттер. Bootcamp'те по кайфу жігіттер. Ешқандай юз жоқ. 60 юз. Практа еді. Бұл практан бөлек. Кайф. Қазір ойнаң деп жігіттер. Қысылмай. Практа жігіттер. Ал командалық ойын ал. Кеттің ал өліп қалмайық деп ойнайсыздар ғой жігіттер. Мияқты азет ойнайсыздар. Мияқты абырой бар. Мияқты өзіңіздің абыройыңыз. Дуа қойдым, ә? Отряд болса kesіп шығады. Айде. Бірінші өп. Не қадақ семен, жігіттер. Уақыт аз жігіттер, уақыт аз қойдым. Кремс. Нат лоббида. Прямка лоббида. Қылуға бола ма? Клашов. Так, қылуға болады. Өзім қыламан жігіттер жақында. Онда. Ойлап жүріппен. Как? Жету қайда как? Молодец. Так. Уақыт аз вообще так вообще. Лумаз қылып тастадым жігіттер. Жігіттер телеграм группада құттырмаймыз білесіздер. Ол же кім айтса қызық емес тексермейді. Сөгіндіңдер ме? Болды. Кексіздер. Да, бір-бірімізді құрмет етілмейтін группаларда білеме оларды. Понят, өзім зап беремен. Давай мені құлақ қылғанға 10 мың понят қызық болсын дейді. Ажелден 10 мың понят деген жігіттер. Ажелді құлақ қыла алғанға. Понят, өзім зап беремен. Ажелден. Окей, корейский пабукта бар. Шығар тек. Ава. Клашов. Корейский пабукта бар. Именно корейский пабукта бар. Мынандай пабукта білмеймін, вообще байқамадым, көрмедім. После выражения, да? Airboy PUBG. Так. Bootcamp. Давай.
Что там остановили его? Не вот, не отход. Я. Жителер кірген айтысып отырмаймыз, ешкімге бермейміз. ID бір тасталыңдар. Біздерге неше көріп кірсем қызық емес. Бармен берекет. Жителер көреміз, я. Так, уақыт болды, бізге жетеді сүйріктеріміз. Так, уақыт 1 минут бар екен ғой, болды. 1 минут бар екен. Болдық қой, әмі жайғастық қой жігіттер, ә?
Так, ko'ramiz kim reaksiyaga bay. Kim tayyorlanib keldi. Reaksiyaga to'lib turgan daryoga kim cho'mib ketdi jigitlar. Ya. Так, hiç bo'lmasa kalbasılı o'tiraylik jigitlar. Как jigitlar, to'g'ri tushunsangiz bo'ladi Simsek. Bugun uxladi. Ertaga uxlab qolib turibdi guruhlarimiz. Voh, nang bari Qaraqalpoq. Jigitlar, bomba qo'y ya. Chustrik bo'lib jigitlar, texnik chetga tushib bo'lmaydi. Давай jigitlar, Qaraqalpoq siyla. O'zimizga aytamiz, boshqa kerak bo'lsa. O'zimizga kerak. Vintage King's Power son. Так, Женя. King's Power Turhat Pro Ranger XA. Tema Hunters 14. 13 команд, как тем Hurricane, Arkham, Evil Nautilus. Левин ходиgan bo'tpa. Bunday bo'ldi. 2x bilan как ближний вообще отцу вообще qiyin vojitlar. Men o'zim vosh qip qiyin vo. Ranger. Turhat Pro. Demon nok bo'lуда. Shak kelib turgan yo'q pa, shak degan bor qo'y. War Smoker. Fay ko'rsatuv yaqin. Давай. Кимайланса, ног, тема в Хантер игрока, Цеза, War Smoker. Ko'ramiz, Shanaz. О, Yigoda qaytmay turg'oy. И Және. Ях, qiyin bo'ldi jigitlar, Shanaz edi. Nechun bo'lib turadi. King's Power Ali, King's Power Ajax. Lamber Stiam. Так. Vintage Roland, как және qaysi жақын қараймыз ya? MR Ninja не қылып отырсыңдар? Дико техничный не өшіп жатты. Тем қаракен. Ninja. Ұтлап кетіпті. Чустрей. Нок болуда. Ryzen қайда? Ryzen. Roland кіріп баруда. Solo. Vintage King's Power игрока. Нок. Және. Минус. Turhat Pro игрок ең білдірді. War Smoker. Көріп қоюға жақын бұл игрокларды.
Небе қабатта өліп кетті. Ахаха. Қандай группалар жігіттер? Варсмокер. Командасы онда 5 кел. 3 кел өзінде, Ілхамда 2 кел. Жақсы. И Райзенде игрокымызда бар екен. Так, командасы онда 3 кел. Бұларда да. Аламлар, мені қинайды аламлар. Левинха, өзіңе маска ұсталдың қазірге. Так. Бұлай алып берсек, қалай қарайды жігіттер? Қалай болады? Қалай бұлай? И бәрі бір домда екен. Неге көрінбей атап тұрғызып? Как? Бейсі көріп бәрі осы жерде. Көрдік. Kings Power игроклары жақсы ойнап отырыпты. Аякс, деген мақсат қой. Емші Kings Power Али, Али ма Аякс. Үйіңді су басып кетпесін, Левиха. Райзенда топ игрок. Авайлайк. Тойда камера ұқсап, Давай лайк басам шықтыр, сол үшін, Еваляни беріп көрістейін. Шатуды қара. Үй ұсыма. Давай ізіне қуу керек. Кіріп бару керек, Райзен. Ебать. Так, Kings Power, топ игроклар екен көрсетті. 6 келмен топ 1. Тем бар екен Райзен, как бұлар 3 кел. Хам, Варсмокер, как бұлар 5 кел, 2 кел. Каполеон, МР 0. Ламберстин 0. Ролен бар. Ютуб Цяза, бар кел. Набов Пантерс. Білмеймін неге тұр. Ажер, Сон 0. Моментамори 0. Динамо, Санчо 0. Читрали. Ең ақыр болсам қояйым маңдай қарай. Аурайда чешілебей қо. Мировойда 1089 тағызында 9 бар шар ғой. Барсмокер. Ең көп кел қылан игрок 3 кел. Нұрхат Про ең жақсы игрок екен. Да, менде детті последний кров. Қандық сесі Kings Power Али. Симсек молодец. Саби көтеріп атқан кезі ғой, корейский аккаунтта ма? Солада. Один лицо да еще, Қалбақстанда 12-ші орында тұрса ма жаңа жерде? Буткемпте 12-ші орында. 12 команда кірді 12-ші орында. Ой, күтіп тұрғаныңда ертелі өлетін басқа біреу орныңа.
житер. И бәрі сөз ғой. Как общение, как сообщение деген ғой житер. Адамның бәрі сенатор стримінде қарылпақлар. Шоха. Рахмет. Білемін, кәмізат уже план көппіз. Қолдан келгенше. Қолымыздан келгенін істеп жатырмыз, шоха. Біздерден түсін. Да, қызық зат жоқ. Как қызық зат болуға әрекет етіппіз. Ойлап отырмыз, әр күні ойлаймыз. Давай, жігіттер, мындай жақында сөйлейін, иә? Және бір буткемп қыламыз. Кеттік, реакция шоу келгендер. Білемісіздер, активсіздер, кейін потом лобби қылып беру менің мойнымда. Кеттік. Давай, 240, 54-26. Санок, буткемп. Санок, давай реакция көрсетеміз, иә? Kings Power игроклары жаңа топ-1 алды жеттір. Көрдік. 240. 54-26. Клан қосып жібер. Қарылпақ. Қалайсың, амасырма жігіздер. Жаңа кіріп отқаларға және кеш болса, ассалаумалейкум дейміз. Себебі жаңа өліп отқаларым бар біздерді. И подписаться басып, каналға азалап қоямыз жігіздер, ә? Дыс үлкен екенсіз. Дыс деген, ә? Дыс деген, ә? Семсек, мен 98 жылман. Семсек, мен сөйлесіп жатсам ба? Левинхо мен ба? Левинхо 2002 ға. Мен 98 жылман. Рейтер. Мен маған айтып отқан шығар дөйім ба? Беспонятты кешегіде біреулерім шығып еді. 2003 деп. Мен туралы есет білмей деген да ғой. Құр гаптар қатып. Стримге сәттілік. Аякс, чо там? Амасарма? Чо там? Эрзас. Сілер үшін буткемп қой. Давай. Дуа. Мында. Отпай ба. Ливик қоя. Адам азба. Брат, Ливик қойса қызық етеді. Как? Құрлыман Мұратбай ба. Адам аз болған үшін біздер по кайфу. Реакция как буткемп. Қойғатпыз сол үшін. Тым үлкен деп отырман. Ливик братан. Да, болды, семшек. Маған айтып отқан шығар деуім ба. Алдыңыз. Ливинхоның чатын оқымай қапқан. Қылай қосынсақ бола ма? Добичок. Келе бер, ондай біздерде как про юрок дейтіндей ондай неміз жоқ. Бірге көтеріліп атпыз, бірге опыт алатпыз, қарылпақ игрок. Молодец, келе бер, аралас біздермен ойна. Брат, ажел 10 мың бермеді. Өлтіріп едім. Дәурен PUBG, кулак қылсаң деді саған. Кулак қыла алсаң. Кулак қылдың ба? Кулак қыла алсаң болсаң ап беремін. Брат,
Рахмет, қалай өзің, брат? Шүкір болады. Қалайсың, аяқ аман ба? Там Құрман Мұратбаева, Левик, как? Левик емес, буткемп ойнаймыз, станок. Әже, құлаққа қойсаңыз деді, да, әже, құлақ қойсаңыз деді. Құлақ деді ғой әже, да, құлақ деді. Біріз балшы, бро, алло, қараш. Шоқа, мынандай да. Қазір мен друзьям толып отыр, 300 игрок болса, 300 игроктың бәрі қаралпақ, как менің друзьям бәрі. 25 пен неше, как? 27 адамнан запрос келіп тұрып жігіттер. Оны ала алмаймын қазірше. Запрос как не қыламын? Друзьямда и өлі аккаунттар бар, как арасында. Бәрі болады 300 контакттың ішінде. И соларды тазалаймыз. И потом сіздерді қабылдаймыз. Тастап қоя берің, обязательно қабылдаймыз жігіттер. Құлаққа қойсаңыз береді сіздер. Құру дұрыстауға. Так. Жеги, давай. И біздерге 2 игрок кірсе енді дауам еттіреміз. Үш жүз бір контактында адам бар жігіттер. Тимейті өліп кеткен ғой онда. Мүмкін солай шығар. Давай, болчиктер, реакция көрсетеділер. Кіреміз, И жігіттер, аватарка қояқ жігіттер, Аватарка. Сұлу болып. Давай мен кіріп реакция көрсетейін. Қазір кірем, басылып жібермеймін. Болды, басылып жібермеймін. Дауран, клан қалатын болдыңыз ба? Дауран, тегіңді өзгертсең, обязательно аламын сен, Дауран. Күнде стрим бая, бүгін көріп атырмын. Қарекеңде стрим. Шоқа, болды, күнде стрим біздерде. Кіріп подписаться басып қоясың. И болды. Біздермен араласып, күнде ойнайсың. Да, серьезно. Так, уақыт болды жігіттер. Кетеміз. Кеттік жігіттер. Олар жоқ па? Ұйқылап атқан шығар ау.
Жігіттер, друзья қабылдаймыз. Әзірше друзьям топ тұрыпты. Соланы тазалап алайын жігіттер. Бүгінгі тасталғандардың бәрін қозамыз. Қалай кіреміз? Қаяққа кіреміз? Бірақ ID пароль тасталады жігіттер. Как осы жерге YouTube каналға күнде 9-да стрим басталады, практикпен қосылып. Осындай турнир үшін. Кіріп ойнай бересіздер. По кайфу. Әсетеп. Так. Граната! Керанахау дейтін беді. Неде контрда. Керанахау. Қашты. Данияр. 1-5-4. Бір өзі. Бұл да жақсы қосайды. Алса Якудза. Көраймыз. Жігітте подписаться басып подписаться басып қоямыз. Бізде жоғырту алғымыз жоғары. Минус. Как? Экспорт. 1 HP. Так. Ауырады жүрек, ауырады. Ауырмайды ғой, негізі ауырмайды ғой, семсек. Сен бүлдірдің ғой сенім. Сенім каберші екенсің ғой, эксперт. Эксперт бекен көреміз. Атынан баспа бұл игрок. Давай. Лайк жігіттер, лайк күтіп отпан, дивизионе көріп, реакция көріп отпан сіздерден. Күтіп отырман. Так. Как все это И біздердің YouTube каналымызды талмай қалу өтіп бар жігіттер. И біздерден талмай қаласыз. Азы болып қоймасақ. Эксперт. Эксперт дегенге қатты ойланып қалдың ғой. Да, онда ауырады. Эксперт. Эксперт. Бір игрок нок. Қазірде, я? Қасында. И және қасында бар Kings Power игрокі. Али, алдың ойнамемше топ-1 көрдік осы команданы. Kings Power'ды. Так.
Братан, өткенде кім бан алды? Ей, бандит күнде алып жатыпты бұл жерде. Обалы жоқ өздерінің. Ей, Али, не істеп тұрсың бұл жерде? Не істеп тұрсың? Не жетіп жатсаң ақыр, не жетіп жатсаң ақыр? Жалымыздан ақыр. Минус. Көрінмейсің ақыр, Али. Яшықтың арқасында кезен ғой, ә? Читер, Али. Міне ғой. Семсек. Мерси. Нұрхат Про 13 қылында қарсы. Да, өзін көрсетіп алады смело. И одан кейін көп Али көрдік онда. Нұрхат Продан көрсек болады, а? Уа. Сенің көріп отырын Нұрхат дейді. Да, мүмкін енді. Көрсе көре қойсын. Молодец. 13 қылымнан да топ один көрдік жігіттер. Мерси, читер Али. Өзіміздің Ливинхо читер ғой ол. 4 кел. Нұрхат Про 3 кел. 3 кел. Kings Power. Эксперттің как? Жителі дәрежесі көрсетті 2 кел. И қалғанлардың бәріне 0. Узурембода так 1 кел бар екен, ә? Конгратуланс не болды? Біздің Греция пайпқа толып қалған террор береді ғой. Так, читер Али, ең көп килған игрок 3 кел. Как? Читер Али, ең жақсы игрок. И последний игрок читер Али. Ей, вообще так, сен читер болып кеттің ғой мына жерде. Читер болып кетті бәрі. Топ 1 уз. Давай, брат.
Лобби, давай лобби 1v1 го. Ау, не қалсаң, не қайын демең. Кеттік пе, бірге бір ма? Кеп қояды дейді. Ертең прак бар, күнделікті прак бар, содан кел, өзбек. Сөйтіп біздермен араласып кете ойна, өз жағдайың көл, одан кейін асылсам маған яши. Саған еле барлау, чөт-чөт бар. Қайтып қабыл ал, сөйтіп қабыл ал. Сондай. Практа өзің жағдайың көр. Жорларынан шақыр, ағайларынан шақыр. Бұл жерде күнде болады прак бізде. Көрек біздер, өзбек командалардан как өздері көрсін. Біздер никогда бармаймыз. Өзімізде как PUBG, как киберспорт өзімізде рауаждамады, жетеді сол. Біздер өсіп атпыз, тоқтамаймыз. Ливик ашайық, Құрлыман Мұратбаева, как Ливикке? Ливикке кеш қой. Риба, ау де, Тимур. Ау. Ау де, Ливик го, неге Ливик го? Как жігіттер? Жігіттер. Стрим почти толсатын уақыт болып қалды, жігіттер. Да? Қолауыт қамашы рахмет. Ертең как ерте бассам жігіттер. Осы дәрежеде кетсек, давно өсеміз арқайын, смело өсіп тайым жігіттер. Қаралмайтылар көйіп кетті дәл, бейхо. Так, жігіттер. Ұйқылайын, е. Так, Карим Бензима, молодец. Қолап тұрғаныз үшін рахмет, жігіттер. Партнерда тұратын қыз керек. Молодец. Жігіттер, как удачи. Баршаңызға рахмет, жігіттер, қолап отырсыздар. Өзіміздің қарбай рухлар еді бәрі. От души баршаңызға рахмет. Қарабақстан, көріскенше.